Siz kimsiz joldas Sanjar deydi. Men hiç kim emesmin. Biz bahırda hiç dene kalan yok hazır. Bağdat sen de ne mandı siyar şarttın dağı? Aynur Asanberdi kızı girdi. Türkistan'dağı Fatma hanım girdi. Ankara'da turatın. Ramazan ayı kuttu olsun deyit. Oraza kabıl olsun deyit. Birge olsun, kabıl olsun. Sorayın degenim kay salanın adamısız deyip. Men otbası hristomatiyası deyip ataladım qoğamdık qor var. Ol qordun konsepsiyası mınau İslam örkeniyetine jalgangandan keyin Orta Aziyada Altın Orda dövrü kezinde dünyaya gelip кейінгі қазақ хандығының, одан кейінгі Қазақстан Республикасының пайда болуына ықпал еткен рухани құндылықтар бар емес пе? Солар енді шашылып төгілді ғой Совет өкіметінің кезінде. Соларды жинап, теріп, ілінген жеріне дейін. Сөйтіп, заманына сәйкестендіріп, кейінгі ұрпақтың көкірегіне сол рухани құндылықтарды құюмен айналысатын адамдармыз. Сондықтан мен дәл осы отырысында отбасы хрестоматиясы деген қоғамдық қордың атынан шығып отырмын. Соның жағы кітап жазуға қатысатын 4-5 авторының біреуі ретінде. Оның негізгі отбасы хрестоматиясының негізгі дижоктары бірінші Мұхит Төлеген, Қызылорданың жігіті, сосын Айбек Нәби, сосын Сейілбек Мұрзабай, сосын Шәнжархан деген на алдарында отырған мен пақыр. Тарихшы десек бола ма дейді. Белгілі бір дәрежеде болады екен. Қазгуде бізде Шығыстану факультетінде Азия Африка елдерінің тарихы деген кафедра оқытады ғой. История стран Азии и Африки деген Иса деген болған сөрді. Так, тарауққа бара жатырмыз, уақыт ыңғайсыз екен дейді. Онда былай қылыңдар сендер. Бүгіннен кейін мына уақытқа қояйық. Мына Алматының уақытымен сағат маңшада оқсаң, біз бәріміз рахаттанып отырып тыңдаймыз. Мен бүгін мысалға біле алмадым. Кім тарауққа қай уақытта кетеді, ауыздарын қай уақытта ашады, кімге қай уақыт жайлы екен. Сонымен бүгін бір шығып, мына орнығып бір-бірімізге үйренісікенше біраз бір уақыт кетеді деп айтады дейді. Басқан ғайлы дейді. Қостанай енді ашамыз дейді. О, Ерлан, қалайсыңдар? Қостанайдағы біздің мұқлистар ғой бұлар. Құдай бере сағанды. Өз ыңғайыңызға қараңыз дейді Жұбай көкемнің қызы Айгүл айтады. Олай болмайды. Дәруш адам сияр шартты оқитын адам. Өзінің ыңғайына қарамайды егер оны бас істесе. Ол тыңдаушы халықтың ыңғайына жығылады. Тағы да біраз кіріп болыңыздар. Содан кейін тағы да соңғы кездердегі Инстаграмдағы миларыңызды ашытқан бір түрлі идеялар жайында кішігірім айтып өтеміз жалпы. Иә. Индира Тұрсынбай, сәлші да. Шымкентке ыңғайлы дейді.
жагы менин жанат карындасым туралы сурайтындар тагы да бираз жиналсын. Казыр аңмен бәрін айтып кеткен кезде ең соңынан кеп біреу сол туралы не дейсі деп отырмаш үшін. Аға, эфир сақтала ма дейді. Гүлдер, ол сенің поведениеңе байланысты. Егер сен Қарағандыға, Павлодарға барып, солтүстіктің қазақтарымен араласып, тағы да бір деңгейіңді жаңа бір белеске көтеретін болсаң, онда сақтайын. Ал егер сол баяғы маңғыстаулық стилде сөйлейтін неңнен қайтпайтын болсаң, онда сақтамаймын. Санжар аға дейді Ерік Досжан, шариғат, тарихат, мағрифат, ақиқат қысқаша әнемлеп түсіндіріп бересіз бе дейді. Бұл негізінде орта ғасырда қазіргі академиялық жаңдай училище, техникум, болмаса институт, университет деген сияқты, магистратура, бакалавр, докторантура деген жоқ кезде. Енді бір жүйе жасау керек қой енді орта ғасырда адамдар, мұсылмандар. Мұсылмандардың өзде оқытатыны Құран. Солайға діннен басқа оқу жоқ. Ондағы мақсат біреуді келеттағыны Құранды оқытады. Құранды оқытудағы мақсаты не? Не үшін оқытуатсыңдар бұны деген кезде? Әртүрлі жауап береді ғой енді. Біреу арам мен адал айыруды үйренеміз дейді. Біреу жаңағы хақ танимыз дейді. Анау дейді, мынау дейді. Соның ішінде бір жауап беретіндері айтады. Біз бұл медресеге алып келіп баланы оқытқанда мақсатымыз бұдан кәміл адам өсіріп шығару. Яғни қараңғы, надан, сен жарты кеш, болмаса таяз ойлайтын, жалқау, еріншек біреу болып келесің дағыны, сен сол жерде жаңағы медресенің ұстаздары сен оқытып, оқытып, тоқытып, жуынып, жуынып, езіп, жаншып, тәрбиелеп, сен ең соңында мынандай конфетик қып сен шығару керек. Сон оқыту барысында ана адамдар дінді рет-ретмен оқымаса, лағып, қуалап, әрқайсы әр жаққа кетіп қалатын болғаннан кейін оны бөлім-бөлім-бөлім-бөлім қылып оқытады. Соны енді жағы аш-шариғати қаули, ат-тарихату афали, әл-ақиқату хали деп айтатын себебі сол ғой жағы хадисте келетіні. Шариғат деп жүргендерің менің айтып отырған сөзім, тарихат деп отырғандарым мен мына істеп отырған әрекетім, амалым, ал ақиқат деп отырған менің ішімдегі рухани халім, менің состоянием деген ол. Сондықтан орта ғасырда сен бір нәрсе оқимын деп баратын болсаң, саған бірінші шариғат тоқтат деген ғой, заңдарды, арам мен адалды айырып үйретеді, иман шарттары, намаздың жағы, шарттары, қайтсе бұзылады, қайтсе түзіледі, жағдай, шартты ғибадат, шартсыз ғибадат, жағдай, Алланың үкімі үшеу, етпе, мейлің етпе, мейлің етпе, етіне жағдай, сүннет кіреді, уәжіп кіреді, парыз кіреді деген сияқты. Сондай нәрселердің бәрін шариғатта үйретеді. Сосын тарихат қалып келген кезінде сені енді іске салады да енді сөзден кішкене іске көшіреді. Елмен, қоғаммен, социуммен сені араластырып тарихатта жанды көбіне ана көп кітап оқып қойған адамның көңілі өседі, кібірлік пайда болады, тәкаппар болады ол. Бәрін ішіп алған адам ұсап бейітіп отырады, ешкімді менсінбейді. Сондай ана көкіректері көтеріліп кеткен кезінде тарихатта алаттағыны неше түрлі тәсілдерменен оларды жонып-жонып жаңағыдай кобра жылан сияқты қақайып тұрған бастарының бәрін иіп әкеп жерге жеткізеді дағыны, оны топырақ сипат жағдайға жеткізеді. Мағрифат деп отырғаны сол кезде жаңағыдай Алланың тылсым ғайыптан жаңағыдай адамға ілім келеді, адастырмайтын ілім. Ғарафа деген сөзден шығып тұр ғой өзі былай, ана арабша қарайтын болсаң ғарафа деген тану деген сөз ғой. Мән ғарафа нәпсаху фақат ғарафа раббаху, кім нәпсін таныса құдайын таниды деген бар емес пе? Сондықтан мағрифат деген уже тәңірлік әлемнен келетін ілімді көкірек көзімен қағып алуға қабілетті адам. Мұның сөзіне енді біз сенеміз, бұл өтірік айтпайды, мұның сөзінің бір жануар деген ғой енді. Сонда үшінші сатыға. Ал енді ақиқат дегені өзімен Құдайдың екеуінің арасында ғана айтылатын сыр деп айтылады. Біз оны білмейміз, олар бізге айтпайды. Ол адамның өзінің ішіндегі бір тұрған бір тылсым, бір әлем мысалы. Сондықтан енді оны орта ғасырда солай жасаған, енді қазір бүйтіп оқытпайды ғой енді дінді қазір. Енді Нұрмұбарақ қалар оқитын болсаң, саған шариғат, тарихат, мағрифат деп отырмайды ғой.
Ассаламу алейкум, Оңтүстік Корея байланыста қазір ғана Өзбекәлі көкемізді қайта тыңдап жүрген едім дейді. Өзбекәлі көкемнің рухымен жетіп алған екенсің ғой. Так, енді мына жерде дүйім жұрт сұрап жатыр. Саламатсыз ба, Жанат Бақыттың сіздің қатарыңызда жүрген еді бір кездері. Қазір не болды дейді. Я дұрыс, рас, оқысы осыдан бір-екі жыл бұрын ғой деймін. Бір жарым жыл бұрын ба қатты бір сонда рухани ізденіске түсіп, бізге жолығып, әңгіме тыңдап, біздің кітаптарды сатып алып, оқып, мынау қандай керемет деп, сосын Ясауи феномені біраз жақсы насихаттады, сосын қатты әсер алып оның ішіндегі бесік жыр дегенді алып, мультфильм қылып, өзінің қалтасынан ақша шығарып, оны мультфильмге айландырды. Сондай-сондай біраз жақсы ерлік істері болды. Жалпы, былай, бізбен өте жақсы достық қарым қатынаста болған. Одан кейін оқсы регрессология деді ма, бір нәрсемен мен шұғылданып жатырмын. Карма заңы бойынша андай, карма заңы бойынша мындай деді. Енді мен оны түсінбеймін. Ол регрессология деген не, ол қайдан келді, оның ішінде не істейді. Себебі, түсінбейтін себебі мен оны қызықпаймын. Адам қызықпайтын нәрсесін тексермейді, зерттемейді, уақытын оған бөлгісі келмейді. Сондықтан ол маған түсініксіз. Енді оның өзіне бір өте бір қызық болып көрінді ау деп ойлаймын. Бір ойбай үндемеңіз, үндемеңіздер, мен қазір бір ақиқатты ашайын деп жатырмын деп ары қарап жылжып соны тәжірибе қылып жүрген. Енді мен мысалға әлі күнге дейін оны түсінбеймін және қабылдай алмаймын, себебі менің ақылым қабылдай алмайды енді ол заттарды, өйткені ол енді исламға, құранға қатысы жоқ, өзінше бір ілім ғой енді. Енді бұл жерде сіздер қандай позицияға тұрамыз дейсіздер ғой, енді миымыз атала болып кетті деп. Оған енді сіздер Жанатты кінәлай алмайсыздар. Неге? Себебі ол сіздерді Жанат Бақыт деген келіншек сіздерді қинап, зорлап, қолдарыңызға кісен салып, милиция шақырып, сіздерді өзінің эфиріне алып келіп, мынаны тыңдап, осыған сенесіңдер, иман келтіресіңдер деп сендерді қинап жатқан жоқ. Ол өзі сенетін бір нәрсені айтып жатыр, осылай, осылай, осылай деп. Сен тыңдаушысың, өзіңнің ақылыңды қоясың, фильтр, сөйтесің дағына ақылыңмен және жүрегіңнің сүзгісінен өткізесің. Сосын ақылың мен жүрегіңнің сүзгісінен қабылдан дұрыс, осы сөзді дұрыс деп, жүрек соқты құптады, дүйісті бұрыс деп, ол жасырып тықпады деген сияқты жүрегің дұрыс деп бір белгі берсе, онда аласың. Ал егер жоқ, мынау ақылға да теріс, жүрегімде қабылдап тұрған жоқ, өзі ата-бабамыздан келе жатқан бір дінге де ұқсамайды екен, не бұл Құранға қатысы жоқ екен, бұл маған қатысы жоқ деп бір шетке қоямын дейтін болсаң, онда өздерің білесіңдер. Сондықтан сіздер 21-ші ғасырдың адамы екендеріңізді бір сәтке де ұмыта алмайсыңдар. 21-ші ғасырдың адамы деген не? 21-ші ғасырдың адамы деген қолына сотқа түскен, қолында смартфоны бар, бұрынғыдай радио телевидениеге тәуелді емес, әркім мына дәл қазір мен сияқты отырған үйінен эфир жүргізе беретін сондай бір нығметке, құдіретке қол жеткізген адам. Енді ол әр өзінің сенген нәрсесін басымен кіргеннен кейін бұл ақиқат, бұл керемет, бұның ішінде андай бар, мен осыны тылсымға тап болдым деп өзі сенген ақиқаттарды жұртпен де бөліскісі келіп солай айтып таратады. Енді ол өзінің сенетін нәрсесін айтып жатыр, ұсынып жатыр, мынандай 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 деп. Сену, сенбеу, оны қабылдау я терістеу сенің шаруаң. Ал енді мен мысалға не үшін тыңдамаймын, не үшін көрмеймін, не үшін қызықпаймын мысалға? Себебі мен мұсылманмын, мен ислам өркениетінің астында өсіп өніп келе жатқан мың жылдан бері түркі нәсілінің қазақ деген тайпасының 21-ші ғасырдағы бір өкілімін. Мен үшін ең сенімді, ең күмәнсіз иман келтіретін кітап бұл Құран кәрім. Және Құранды қабылдап алып, міне мен мынандай Алладан уахи алдым, қараңдар бұл қандай өркениет туғызады, қандай мәдениет туғызады, мен көрсетейін сендерге әділдікті қалай орнататынын, мына Құран арқылы адамдардың жүрегіне қалай махаббаттың отын жағатынын көрсетейін сендерге деп оның
жердегі нақты өкілі Расул елшісі. Ол Хазіретті Мұхаммед алейхиссалату уассалам. Болды, біз Құранға иман келтіреміз. Пайғамбарымызды сияр-шар арқылы танимыз, соның етегінен ұстаймыз енді. Сондықтан мұсылман адам болғаннан кейін енді Құранға қатысы жоқ, исламға қатысы жоқ. Бөтен бір ілімді бір әйел насихаттап отыр. Қарайсың, тыңдайсың, менің дініме сәйкес келмейді, ақылымда қабылдап тұрған жоқ. Не бұл сияр-шәріптегі сүндетке келмейді. Сондықтан деміндағыны мен терс айналамдағыны өзімнің Құраныма, сияр-шәріпіме, зікіріме, намазыма, оразама қарай кетем. Енді сіз айып сіздің өзіңізде. Сен определис. Бір жағына шық. Я мұсылман бол. Мұсылман болатын болсаң Құранға сен иман келтіресің. Құран саған иман шарттарын айтады. Мынаған, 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 мынаған сөзсіз сенесің айналайын. Мынандай, мынандай парыздарды мойныңа жүктеймін. Осылай істейсің деп. Сосын пайғамбардың өмірінен сен өрнек аласың. Міне пайғамбар былай істеді, былай істеді, былай істеді, былай істеді. Сондықтан сіз өзіңізді я мен мұсылманмын деп таныған болсаңыз, сонда идентификация жасаған болсаңыз. Онда басқа біреудің насихаттап отқан бөтен ілімінен сіз қызықпауыңыз керек, оны тыңдамауыңыз да керек, оны жүрегіңе дарытпауыңыз да керек. Өтесің де кетесің, жарайды мақұл деп. Енді өздеріңіздің іштеріңізде дуализм бар. Сіз ол дуализмнен құтылуыңыз керек енді. Ол мен құтылмаймын ғой сіздің орныңызға. Сен өзің құтыласың одан. Дуализм деген екіге жарылу. Бір шетінен мен мұсылманмын деп Құранды ұстағым келеді. Бір шетінен мына апай бір күшті нәрсе айтып жатыр деп анаған да жабысқым келеді. Олай болмайды ғой енді. Бір қолтыққа екі қарбыз сыймайды дейді. Сол сияқты бір жүрекке екі арман сыймайды дейді. Сол сияқты бір жүрекке бір болмыстың ішіне екі дін сыймайды. Сондықтан не сіздің жүрегіңізге Құранның мазмұны, Құранның хикметі, Құранның мәні бар орнығу керек сіздің жүрегіңізге. Или сіз Құранды шығарып тастаймын, мен мұсылман емеспін, болды мен тойғанмын бұл дін дегенге. Бұның бәрі өтірік деп, егер сен иманнан кетіп мұсылманшылықты тәрк ететін болсаң, онда не тыңдасаң ол тыңда, онда шаруамыз жоқ. Сондықтан мен мына жерде отырып алып, басқа бір ілімді, басқа бір дінді насихаттап отқан адамды бұл жерде жамандап, оның үстінен өсек айтып, оразаның кезінде мына жерде балшыққа батып, қара бет атанып, машқара болатын жағдайымыз жоқ. Сондықтан мен Жанат Бақыт дегенді тыңдамаймын, көрмеймін да. Қызықпаймын ол нәрсеге. Қызықпағаннан кейін, көрмегеннен кейін, зерттемегеннен кейін мен білмеймін де ол мысалға. Қарайым, Құран доктриналарына қайшы, Құрандағы Алла Тағаланың белгілеген иман шарттарына қайшы бір заттар айтылып жатыр. Знаешь, бұл менің дінім емес, бұл менің мәдениетім емес. Ешқандай ақиқат іздемеймін мен мысалға. Сөйтемін дағыны. Жақсы, біз бұл жерден таямыз дейміз де кетеміз. Сондықтан айып сіздердің өздеріңізде. Сіздер Құранның аятындағы әдемі келген нені Алла Тағаланың бір сіздерге берген намегін дұрыс түсінулеріңіз керек мәсежді. Яғни айтады оны, адамның ішіне бір-бір жүрегіне сайтаннан отырғызып қояды, бір-бір періштеден, періштесімен сайтаны кезек-кезек, періштесі илхам салады, сайтаны уәсуәс салады, адам екеудің ортасында таңдау жасаймай тартылып тұрады деп. Солай келеді ғой біздің мұсылманша танымызда адамның болмысының ішінде бір сайтан да бар, бір періште де бар деп айтылады. Адам ақылымен соны айырып таңдау жасаған кезде бір жағына қарай шығады дейді. Сондықтан өлгеннен кейін дейді ақиретте сенің ішіңдегі сайтан айтады дейді саған. Құранда аятта бұл енді келеді. Өзіңіз тауып алып оқысаңыз болады. Тамам 14-ші сүреде ма, или Ибрахим сүресінде ма, Рағыз сүресінде ма келеді. Сайтан адамға айтып отыр да, мені қарғама, мен саған ештеңе қылған жоқпын.
Мен сені қинаған жоқпын, мен сені зорлаған жоқпын, мен сені кісендеп апарған жоқпын, шын жермен сүйреген жоқпын. Бар болғаны мен саған ішін сыбырлап өс-өс қылдым, ой түрінде тастадым саған, бітсе қалай болады, бітсе қалай болады, бітсе қалай болады деп. Болды, мен оған артық ештеңе істеген жоқпын. Сен оны жүрегіңмен қабылдадың да, соны таңдау жасадың да, соның ізінен ердің да, соны істедің. Енді осы жүзеге асырған нәрсенің бәрін өзіңнің таңдауыңмен жасаған. Осы бәлеңнен өзің жа тозағыңа кетесің ба, жаңағы жаһаннамға кетесің ба, қайда кетсең ол қайда кетсең, подальше от меня деп айтады дейді. Сол сияқты сіздер жанат бақытты кінәлай алмайсыздар қазір. Не үшін? Сіздердің ешқайсыңызды қинап, зорлап тыңдатып отырған жоқ. Сіз өзіңіз оның парақшасына жазыласыз, өзіңіз добровольно тыңдайсыз. И өзің сол ақиқатты жеңіл бере салатын, бүкіл құпиялардың сырын бірін аша салатын, ауырдың үстімен кететін, жеңілдің астымен кететін бір опаңай бір сондай эзотерикалық ілімге деген өзіңіздің еріншектігіңіз бен жалқаулығыңыздан тауып алған проблемаңыз. Сондықтан біреуді кінәлағанды қойыңыздар, ұят болады. Ал не үшін адамдар ислам, құран тұрған кезінде нағыз сондай заттарға құмар болады? Нағыз оған үйір болар соншама? Үйір болатын себебі адамдардың, сіздердің, біздердің бәрімізге тән бір нәрсе, адамдар іздеген кезде Құдайдан айырылғысы келмейді. Енді Құдай деген қалай болғанда да оның жүрегінде бір тірек болып бір нәрсеге сеніп тұру керек қой, енді ол енді өзінен үлкен бір болмысқа арқа сүйемін соқлақ болады ғой. Құдайға сенеді, бірақ бұған шарт қоятын Құдайды жақтырмайды. Яғни шарт қоймайтын дін іздейді адамдардың бәрі. Не үшін исламнан бәрі бит тұр? Себебі ислам діні Құран сіздерге мойныңа міндет жүктейді. Түсінесің ба? Қарашы міне, ораза басталды, ауыр жүкті мен мойныма парыз қып артты Алла тағала. Иман келтіресің ба? Иә, иман. Мұсылмансың ба? Иә. Ал айт, ашхаду ан ла илаха илля алла, ашхаду анна мухаммада абдуху ва расулуху дедік. Аха, енді ораза 30 күн, сен бүкіл рахаттан, қызықтан тыйыласың, қатын бала шағаңа жоламайсың, тәтті тағамды күндіз жемейсің, ұйықтамайсың. Қараш, ауыр шарттары, саунаға түспейсің, зубной пастамен тісіңді жумайсың, кішкентай баланы мейірленіп күндіз сүймейсің, тек қана күн батқаннан кейін ғана барып нәпсіңді еркіне қоясың дейді. Бұл 21-ші ғасырдағы әбден астың асылын жеп, тонның қамқасын киіп, қолына сәл артық ақша түссе, Европаның, Түркияның жайнап тұрған жерлеріне қалауынша қаңғып жүрген адамдарына осы шарт ұнайды деп ойлайсыңдар ма? Конечно, ұнамайды. Олар Құдай болса, еще алдағы ақиқаттың бәрін алдын ала сыбырлап айтып тұрса, мен ешқандай адаспасам, шатаспасам, шешім қабылдайтын кезде тәшпішке түспесем, екі жақтағы тартысқа түспесем, бәрі анық болып тұрса, ораза ұстамасам, намаз оқымасам, зікір салмасам, еще светский болып жүрсем, еще кәсібім дөңгелеп атса, от маған сондай дін керек дейді. Жоқ ондай дін. Мен не істеймін енді? Ондай дінді онда қолдан жасап аласың өзің. Сөйтесің де сол өзің қолдан жасап алған искусствоны дінге сенесің дағы ма, қартайғанда тақырға отырасың. Енді мен тоқтату жолын білмеймін. Мен ондайларды тоқтатудың мәстірі емеспін. Мен пақыр, не білем, өзім баяғы тақсырымын үйренген 4-5 кәлима шәриф шалдарының аузынан жинап алған бір 10 шақты хадис білем. Сосын бір ара зікір, алқа зікір деген зікірдің екі түрін білем. Болды. Сосын бір қатын 7 баламнан басқа дымым жоқ, мен бір жүрген бейшара адаммын. Әкем шешем өліп қалған, өзім тол жетіммін. Сондықтан сіздер ондай маған ауыр шарт қоймаңыздар. Ананы қалай тоқтатамыз? Мына сен өзіңді қалай тоқтатасың? Сен өзіңе қой. Сондықтан бұл исламның ауыр шарттарының бәрі, яғни зікір саласың сағатта, намаз оқисың, дәрет алып, қарашы қандай ыңғайсыз. Ораза ұстап отырмын, мен шөлде отырмын мысалға. Лимон, шымкентский лимон салып қойып, шайды сораптап отырып әңгімені жіберейін десең,
Şama jok. Sonuçtan kelsik. 21-ci asırda hiç kimge barıp sizler mınan nasihattama, mınan üytpe, mınan bitpe deyip aytalmayız. Tek özüñe ege bolasın. Özüñnin imanıñdı özüñ küzetüsün. Özüñdi özüñ süyrüsün. Özüñdi özüñ alğa qaray tartasın. Hiç kim sanan gibi kümük sılmaydı. Енді тағы да бір себебі, жаңағы айттық қой, не үшін ондай эзотерикалық, якобы діннің заменасы жаңағыдай, оған ап үйірі болып отыр бұл адамдар дегенде, адамдардың бәрі шартсыз, ғибадатсыз, жеңіл желпі, бірақ Құдай ұғымын да естен шығармайтын бір өте удобный дін іздеп отыр. Удобный дін жоқ. Дін әманда адамның кәпір нәпсісіне ыңғайсыз болып келу керек та, рухани өсуіне ыңғайлы болу керек. Тағы да бір себебін айта кетейін, психологиялық оның бір асылы. Не үшін ондай нәрсеге үйір? Нақтыша ол жақта 5000 адам тыңдап отыр деп сіздер шулап жатсыздар. Себебі адамды бұл өмірде қиындыққа салатын, қазір сіздердің не үшін қиналып отқандарыңызды мен белгілі дәрежеде білемін. Себебі адам жалғыз тіршілік иесі. Күніге сағат сайын, сәт сайын таңдау жасауға мәжбүр мақұлық. Ит, мысық, сиыр, жылқы, ешқайсы, маймыл, дельфин, біреу таңдау жасамайды. Инстинкт қалай сүйрейді, ол инстинктің әмірімен солай кете береді. Адамда мына жағынан рухани тарапы келеді тағыны Құдайға қарай сүйрейді, ей, ардың ісі былай ғой, бетсейші, ұят болады деп. Мына жақтан ей, ештеңке қылмайды қазір, жұрттың бәрі сөйтіп, наурызға барған кезде палауды сөйтіп, жабай жолмен пакетке салып, талап жеп жатыр, жалғыз мен емес шығар енді осы талпаның ішінен мені көріп қалдың ба, не болыпты бір күн тегін тамақ жесек деп арсыздыққа қарай бір шет тартады. И осындай күніге сен түсіп жатсың, тыққан пыққан ақшаң бар, таныстарыңның біреуі сразу больницаға түсіп қалады, ауырып қалады, пожалуйста, анаған көмек керек, и сенің үйіңде тыққан артық ақшаң бар, таңдаудың алдына түсесің. Берейін ба, бермейін ба? Бір тансын келеді, осында-осында мәшең бере тұршы, пәлен жерге барып білейік бір құдамыз қайтыс болып. Берейін десең, қатыныңнан қорқасың, қарынды ішеді, ертең тоз бітеді, үйтеді, бүйтеді, балонның бәрін жеп тастайды. Олар бұзып ап келеді, сен жөндейсің, әбден сенің ақ көңіл екенің біліп алған деп. Миың шайып жатыр қатыны. Таңдау ма? Таңдау. Проблема ма? Проблема. Ертеңге қатысты таңдауларын тағы да жасай алмайды. Білмейді қай жолға түсу керек. Болашақта қай таңдауым менің бағым. Ертеңге келесі жылға жасаған қай таңдауым менің бағымды ашады. Қайсысы мен орға апарып жықпайды. Толын білмейсің. Сол кезде сіздерге сайтан сыбырлайды. Мен білем дейді. Жүрегімде отырып алып. Мен білем дейді. Мынауысқа дін тауып берейін бе саған? Таңдау, маңдау жасап қажет жоқ. Ташпішке түсіп бейтіп бейтіп бейтсен бекен сөйтсен бекен деп басынды қатырмайсын. Бүкіл құпияның сырын ашам. Ертең не болды не қоятын бәрімен өзім айтып отырам. Сен тек соқыр теге ұқсап, мен етегімнен ұстап алдағыны салпаңдап кете бер. Мынау істей болады дейді. Осындай кезде адамдар қуанып кетеді. Мә, наконец-то. Рас па, өтірік па, мына бақыт сәтке жеткенім. Мә, құтылмау мына таңдау жасаудан. Давай, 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 давай деп. Солай. Таңдаудан құтылғыларым келе ма? Көніге биткенім дұрыс па, биткенім дұрыс па? Мынау бағым ба, мынау сорым ба? Мынау ұтысқа шыға ма, мынау ұтылысқа шыға ма деген. Таңдаудан құтылғың келсе, пожалуйста, иманыңды басқа біреуге барда сат. Ішіңнен сыбырлап тұратын бір нечистая силаға. Ол сосын сені жетектейді өзі. Ал мұсылман болып қалам да қанса, мен осы иманмен соңына дейін барам өлім сәтіне шейін. Десең, онда Құдайдың құтты күні отырып, жүрегіңнің түбіне құлағыңды түресің дағыны, тәңірлік әлемінен келетін иләхи дыбыстарды жүрегіңнің құлағын төсеп тұрып, тыңдап тұрып, ол ешқашан анық естілмейді.
әй, осылай кетеміз ау, осылай осы шешімді қабылдаймыз ау, осылай кетсек түбі жақсы болады ау деп тәуекелге бел байлап жүресің, болды тіпті. Тәуекел түбі желғайық өтесіңді шығасың, тәуекел етті тас жұт, ажал келмей өлмек жоқ деген әңгіме содан шыққан әні. Сондықтан мен сіздерге ертең андай болады, сосын мындай болады, мынандай құпиялар ашылады деген нәрсені айта алмаймын. Сондықтан давайте, құрметті мұқлистарым, жерде мен тыңдап отырған, таңдауларыңызды жасаңыздар. Я Құран жағына өтіңіздер, мұсылман жағына Алланың етегінен ұстаңыздар, пайғамбардың етегінен ұстаңыздар, менің рухани көсеуім осы деп. Олай ұстағыларың келмей ма, онда қайда барсаң онда бар. Нафси четыре стороны. Төрт тарапында саған ашық. Басың ауған жаққа кет. Алла саған сонда ерік беріп қойған. Нәтижесі не болады? Қартайғаннан кейін өзің көресің. Біз маған өмір бір-ақ рет берілген. Құдай тағаланың бір-ақ рет берілген өмірін ондай ғасырлар сүзгісінен өтпеген адамзаттың өркениетінде өзін бір діни құбылыс ретінде, мәдени құбылыс ретінде дәлелдей алмаған, аннан мұннан құралған жасанды далбаса көрінген ілімнің ізіне түсіп алып кете беретін ондай менің 5-6 өмірім жоқ. Кешіріп қоярсыздар. Өзі Алла тағаланың берген жалғыз ғұмыры, үйті оның 75-80 жыл я жасаймыз, я жасамаймыз. Оның 25 жыл жастықпен, жігіттікпен далаға кетті желге ұшып. Одан кейінгілері қоғамға қызмет қыламыз деп жүр, күш қайраттың біразын сарқтық. Ойбай бірдеңені түсіндік, енді нәбірен қазып үйренейік деп отқан кезде жайлап жасымыз 49-ға келіп, 50-ге келіп міне қартайып жатырмыз. Енді қуатты 10-15 жыл өміріміз я бар, я жоқ. Под вопросом. Ертең өліп қалуы мүмкін. Сондықтан өте қымбат, өте құнды, қайтып айналып келмейтін бұл өмір деп аталатын уақытты көрінген адамның уағызын тыңдап, көрінген адамды сынап мінеп, олардың түскен жолын зерттеп, оның сарапта, ол мынандай деп айтатын мен уақытым жоқ, кешіріп қоярсыздар. Уақытым көп па? Бар, өзің соны тыңда, соны 2 сағат соны зертте, соны сұрақ қой, солармен бірге бар жағы баратын жерлеріне. Не дейсіңдер енді маған? Қызықсыңдар сендер. Болды, енді біз өзіміздің негізгі әңгімеге жайлап түсеміз. Я, мына адам ғұмырында қанша 30 жыл бар дейсің дейді. Ұйқыдан қалған, тамақтан қалған, қатын бала шағына ба-ба-ба-ба деген уақыттан қалған, ішкен жегенінен қалған, қуатты көңіл күйің жақсы болып отырған, шабытты творческий сағаттарыңды бүйтіп есептейтін болсаң, өзі 5 жыл өмір я сүресің, я сүрмейсің. Өте аз уақыт. Сондықтан сіздер де уақыттарыңызға, өмірлеріңізге асқан жауапкершілікпен қараңыздар. Таңдаңыздар. Сондықтан мен сіздерді қинап, я қызықтырып, я бір алдап, манипуляция жасап, ислам дініне шақырмаймын. Өздеріңіз жүрек қалауларыңызбен келіп тыңдаймын десеңіздер, міне эфир есік ашық. Жаңағы анау Пәленбай деген батыр бар еді. Елдің арасында жүргенде өте сонда сұсты, бір күні соның үйіне жаңағы атақты би шешендер сөзін тыңдайық деп Толыбай батырдың үйіне келіп қалса, қатыны ауырып тұрмай жатыр дейді, өзі тарт үйіп отыр деп. Мынау жаңағы жаудан беті қайтпайтын Толыбай батыр мынау қатын тірлігін істеп отыр ғой десе, сол кезде айтатыны ғой жаңағы. Түзде жүрсек батырмыз, үйге келсек қатынбыз, қатын ауырып бала жас, тар түйіп жатырмыз. Таудан үлкен талабымыз бар, ішпейтін шалабымыз бар. Түсемін десеңдер, мені лашық кетемін десеңдер, жолдарың ашық дейді ғой. Сол сияқты тоқтаймыз осы парақшада отырып, мына эфир тыңдайық, біз мұсылманшылығымызды күшейтейік дейтін болсаңдар, ақпарат алайық десеңдер, міне эфир ашық. Жоқ, бұл ауыр маған. Маған анандай шарт қоймайтын, құлшылық ғибадат жасатпайтын, өте удобный, рақат. Менің мына қазіргі кайф өміріме ешқандай да кедергі келтірмейтін, ойыма неге сен соны істеп жүре бергім келетін, жүгенсіз өмірімді қолдап қолпаштап тұратын, еще болашақтағы секреттің бәрін маған алдын ала айтып отыратын, сондай Манаускей
дин керек дейтін болсаңдар, тағы да есік ашық. Эфирден шығыңдар да таңдар көріше. Шындаға гәп. Так, енді бітеміз. Сиар-шартты оқимыз. Сиар-шартты оқыған кезде біздің ішкі дүниеміздің бәрі құндылыққа толып, шынымен де біз күшейіп байып кетеміз. Бірақ сиар-шартке қазір түспес бұрын сіздер бір нәрсені білулеріңіз керек. Мынау біз есімізді жинап қайтада жаңада эзотерикалық бір бәлеге ілініп қалып, лағып, басқа жаққа кетіп қалып, өмірімізді жастық шағымыздың бәрін далаға жіберіп алуымыз келмесе, тарихи тізбекпен бізге бітеп, мына ғасырлар сүзгісінен өткен құндылық деп айтып отырмын, қазір ғасырлар тізбекпен келген ғасырлар сүзгісінен өткен өзін бір мәдени құбылыс ретінде дәлелдеген құндылықтарға ғана біз жабысамыз. Яғни бұлардың тексерілген ғасырлар сүзгісінде өзін құндылық ретінде дәлелдеген осы ілімді игерген, осы құндылықты көкірегіне сіңірген адамдар өмірді шылқып түсірген деген печаты ұрылған құндылықтарды аламыз. Ал жаңа сіздер айтып отырған ханымның насихаттап атқан нәрсесі ол ғасырлар сүзгісінен өтпеген. Ол бақпа сорма мен қайдан білемін оны? Ол барып тексеріп көретін мен. Егер Алла Тағала маған екі өмір берсе, біреуін сияр-шәріпке арнап Құранға, екіншісін соған арнап тексеріп көрер едім. Ақыры екі рет өмір сүреміз ғой, біреуін анаған арнаймын, біреуін мынаған арнаймын деп екеуін тексеріп көрер едім. Өмірім бір ай, сондықтан жанат бақыттың ұсынған ілімін тыңдай алмаймын. Уақытым, өмірім жетпейді. Маған қызық емес. Уақытым, өмірім өте қысқа болғандықтан, ғасырлар сүзгісінен өтіп келіп маған жеткен, мына бір тұрақты құндылыққа мен енді тоқтаймын. Бұл 15-ші ғасырда қазақ хандығы құрылып жатқан кезінде жазылған кітап. Авторы қазақ. Кеттік. Мұнда бейдейді мұна Түркістанда дейді неше түрлі ғұламалар өтті ғой деп көп жаңдай байланыстардан да мұндай жазады. Бұл кітапты аты Мұхаммед Маариджун Нубуа дейді. Мұхаммедтің пайғамбарлық дәлелдері деген кітап. 15-ші ғасырдың мәдени мұрасы дейді. Так, Мухаммед ибн Мухаммед Аш-Шымыр, Әл-Шымыр. Шымыр деп отқан бұл қазақтың руы ғой енді. Би алты бармақ. Алты бармақ бұның өзінің атауы. Қолында алты бармақ болды ма бір сондай. Мен білмеймін енді. Бес саусақтың орнына баяғыда бір кішкентай кезімізде біздің бір бауылды бір бала болды, сондай алтыншы саусақ осып кеткен, кейін хирургия не жасап алып тастады соны. Енді Шымыр дегеннен қарағанда бұл қазіргі дулаттардың ішінде отырған Ботпай Шымырдың шымыры болса керек. Енді ол кезде бұлар ұлы жүздің құрамында болды ма, жоқ, орта жүздің құрамында Қоңыраттың ішінде жүрді ме, мен оны білмеймін. Бірақ шымыр дегеніне қарап бұның рулық тайпасын білесің. Так, енді бұл ескі Алтын Орда дәуірінен қазақ хандығынан жеткен қолжазба, бұл пайғамбар жайында қазір айтамын. Бұны транскрипциялап түпнұсқадан аударған Зәріпбай Жұманұлы Оразбай дейді. Көне түркі шағатай және араб тілдерінің маманы аудармашы қолжазбаның мұрагері дейді. Бұл енді мына 1460 жылдар өмір сүрген мына ғұламаның мына 8-ші ма 9-ші ма баласы әлі көз тұр, 56 жыл туған адам бұл. Томды баспаға дайындаған Қазыбек Тоғызбай ұлы тәжиб филология ғылымдарының кандидаты дейді. Баспалар үйінен 2014 жылы шықты дейді. Бірақ менің қолымда бұның PDF форматы. Енді не дейді бұл кісі? Тыңдай енді. Мынау өзіңіздің ескі құндылықтардан көз жазып қалып, соның кесірінен басың бәлеге шатылып, көкірегіңдегі иманыңды на ровном месте сайтанға алдырайын деп отырғаныңды енді осыдан білесің. Қараш, автор дейді, бар өмірін осы жолда сарып еткен ірі тұлғалар өсіп шығып бұл аймақтан дейді, Түркістанда айтады. Ел арасында айтылып жүрген исламият туралы алып қашпа әңгімелердің ақиқатын адамдар арасында насихат. Тады. Ислам дінінің өркен жаюына дейді, қызмет еткен ол жерлес ғұламалардың шығармаларының бірі туған жеріне жетсе көбі сол аймақтарда қалып қойды. Солардың бірі Мұхаммедтің пайғамбарлық
Дәлелдері атты көлемді еңбектің авторы Муин деген құрметті сыйлы атаққа ие болған жерлесіміз Мухаммед ибн Мухаммед Шымыр би алты бармақ. Бұл я Шымкенттікі, я Түркістандікі. Бұл өмір сүрген заманда дейді адамдардың әлі ескі жағы зарастризм, марастризм, манихизм, будда, мудда, христиан деген сияқты ала сапыра неше түрлі діндер жаңа сапырылса отқан. Қазір Инстаграмдағы сияқты. Сол дейді заттық тәңірлерді дәріптеушілік кезеңінен әлде толық арыла қоймаған кезде бірте-бірте хақтың исламды қабылдап әлде болса толық мойындала қоймаған заманда туған аталмыш шығарманың құны да осы жағынан ата түседі. Так, өйткені исламият құдай көп құдайлық ұғымының орнына барлық әлемдерді жаратқан теңдесі жоқ тумаған әрі туылмаған еске есіркеуші күллі адамзаттың раббысы бір Алла тағаланы иман етуге насихаттады дейді. Аталмыш еңбек осы идеологиялық істің орталық Азия халықтары арасында қызу жүріп жатқан түсінде дүниеге келіп, сол кезеңдегі үлкенді кішілі оқу орындарында оқытылған негізгі оқулықтың бірі болды дейді. Енді қызықтары, мына автор біздің, Түркістан облысының жігіті Шымыр алты бармақ. Бұл дейді жарыққа шыққан бұл қолжазба Әлішер Науаидың ықпалымен дейді Әлішер Науаидың. 1486 жылы парсы тілінде жазылған Пайғамбарлық Миғражы атты көлемді еңбектің түркі Шағатай тіліндегі аудармасы дейді. Бұл кітаптың авторы да аудармашы да бір адам. Ол ұлы Түркістан даласында дүниеге келіп, Яссауи ілімімен танысқан соң, білімін шыңдау үшін сол кезеңдегі ислам әлемінің ірі мәдениет әрі әкімшілік орталықтарын аралайды дейді. Яғни мына қазақ шығып алғандағыны арабша үйреніп алған, Бұхарада оқып сөйткен дағына ана арабтардың өзіне барып сабақ өтіп тастаған екен ғой Каирге барып. Комментті өшірмеңдер қайта, мына жерде бір бірлерімен атысып төбелесіп отырасыңдар арасында. Енді арасында бір ескерту жасап қояйын сіздерге. Бұл енді сіздердің мәдени деңгейлеріңізді көтеріңіздер. Біз енді сияр-шәріп оқуға соны тарихи жайында қызық-қызық деректерді, орта ғасырдан қалған деректерді оқиды мен қазір. Сіздер енді жаңағы ана жақта параллельно эфирде отырған келіншекті мына жерде ашық жамандап жазғанды доғарыңыздар. Ол ұят болады. Ыңғайсыз, біздің өзімізге кері әсер етеді. Сен келдің, мынан тыңдаймын дедің. Мына тыңдап осы құндылықты көкірегіңе құйып ал, болды. Бұл сені бір талай жерге сосын сүйрейді. Так. Енді нағызықты қараңдар сіздер. Бұл қолжазбаны тауып алғаннан кейін мына ғалым кісі айтты. Жағы Зәрпбай деген ақсақалға. Сіз мына үйіңізде қалған қолжазбаны алып келіп, ғылыми айналымға салыңыз. Бұны халық тұтынып, рахатын көру керек дейді. Міне, пожалуйста, осындай қолжазбалардың дер кезінде ескі араб жазуынан қазіргі кирилл алфавитіне түсіп, кітап болып басылып, таралып, Инстаграмнан оқылмағанның кесірінен, міне сіздер қазір көрінген эзотерикалық жалған ілімдердің құрбанына айналып, жем болып, уақытыңды да, иманыңды да, жастық шағыңды да, бойында қуатыңды да бәрін далаға шашып атсың. Не үшін? Қайдан келді сол бәле? Себебі сенің өміріңді дұрыс жаққа қарай бағыттап жіберетін мынандай құнды кітаптар сенің қолыңда жоқ. Бұл соның бәлесі. Мына соны ғалым айтып жатыр ана кісіге. Ана өткізсейші қолжазбаны деп. Обал не керек, бұл Зәрпбай деген кісі келіседі мына жерде. Жақсы, мақұл, мен саған берейін деп. Бірақ кейіннен айтады. Мынау өзің істе дейді. Мен келісім бермедім дейді басқа біреудің аударуына. Аударсаң өзің аударасың дедім дейді. Өйткені еліміздің оңтүстік аймақтарының бірінде туылып, Яссауи тағылымымен сусындап, қараш, қандай әдемісіздер, Яссауи тағылымымен сусындап, әлемдік ғалымдар, философ, факих, мухаддис пен әдебиеттерін шығармаларымен сусындаған соң,
жалпы Түркістанның тарихи, мәдени, әлеуметтік өміріне болмаса тек қазақ халқының тарихында ғана емес, жалпы ислам тарихында ерекше орынға ие болған тарихи тұлғаның мұрасының басқа біреудің қолына тигенін қаламадым дейді. Так. Рас, ана сүті өзімен бойына ата-бабалар танымын сіңіріп дейді. Оны исламият идеясымен ұштастыра білген бабаларымыздың есімдерін көптеп атауға болар. Тіпті өзінен кейінгі ғұлама ойшылдарға, әдебиеттерге, сопыларға үлгі болғанын мол мұра қалдырған мақтаныш етуге болар. Бірақ әртүрлі аймақта білімін ұштап, исламият идеясын яссауилік бағытта туған халқына таныта білген шымыр би алты бармақ сияқты ғұлама ғалымның зәріппай қария сияқты тікелей мұрагер бүгінде табыла бермес дейді. Сонымен екеуміз келістік дейді. Сонымен апардым да, давай, короче, өзің аудар дейді. Енді мен жерде бір қызық дерек оқып берейін сіздерге. Кітаптың егесі айтады. Бұны нешін айтып атырмыз? Мына сіздерге біз бүгін оқимыз, бұдан кейін де күніге оқимыз. Қалай қолым босай, мүмкіндік бола ма, күніге өстеп шығып сіздерге сияқты оқи беремін. Бүгін просто сіздерге енді жаңағы іштеріңізге бас толып қалған. Қайдағы жоқ ақпараттардың бәрі іштеріңізге кіріп кеткен. Миларыңыз аталы болып шатысып жатыр. Ойбай, анау дұрыс па, анау дұрыс па, анау дұрыс па, болмайтын сұрақтармен. Соның бәрін текстеп, орып, құртып болғаннан кейін, одан кейін жүйелі түрде түсеміз деп айтып жатырмыз. Так, енді менің әкем дейді, мына қолжазбаның жа зәріппай ақсақал айтады. Әкем Жұман ереже бұлының айтуынша, ережеп деген біздің атамыз, бұл Бұхарада медреседе білім алған ғалым екен дейді. Оны 1932 жылы большевиктер соңына түсіп қудалап, ақыры оны өлтіріп тынады дейді. Бірақ өлерден алдын бұның атасы не істейді? Құлық қылады. Мына сіздер оқып отырған сияр шәріп бар ма? Ол алты бармақтікі негізі. Сол жағы, ол 1480 жылдар жазып жүрген. Ең бірінші алып келіп отырған айтуды, ол парсы тілін аударып алып келді бұл деп. Оны Әлішер Науаи көріп, бұған ырза болады дағыны, тоқта мынаны мен саған мощный кітап жазып берейін, халықтың көзін аш деп, бұны ақша салып, Әлішер Науаи бай болған ау деп ойлаймын. Өйткені 2-3 бір кітап шығарып берді дейді. Мына қазаққа. Енді ол кезде бәрі қазақ қой, енді ол заманда осы қазақ өзбек бөлінді дейсің бе? Қазір ғой ол, ана өзбек мынау қазақ деп отырғанбыз. Бұл не істейді 32 жылы? Так. Былай қыламыз дейді. Үйдегі ескі сандығы тұр еді дейді 32 жылы. Сандықты алады да қулық жасайды. Сандықтың ана, енді сен сандықты ашқан кезде несі түбі едені көрініп тұр керек қой. Сол еденіне сияр шәріпті және тағы бір екеудей сияр шәріп болды да мүмкін. Пайғамбарымыздың өмір жайында жазылған осы таңға жайып еңбекті екеуін сандықтың астына салады да, бетіне тағы да еден салып жібереді, пол қойып жібереді. Сондықтан бұны 32 жылы большевиктер келіп үйінде кітабының бәрін өткізе алмай ма деген кезде бұл оның бәрін тығады. Сияр шәріптің екі экземплярын қой дейді, қасында тағы біреуі бар. Алаттағыны сандықтың астына қояды да, бетіне тақтай қағып тастайды да, ішіне кәкірішкір заттар салып қояды. Содан келді дейді НКВД, давай шығар деп. Сандықты ашады, ішінде жаңа мата сатап, бықытай сықытай түкке тұрмайтын заттар жатыр мынаның ішінде. А, мынаның ішінде дым жоқ дейді, есік сандықты лақтырып жібереді. Ол сандық 32 жылдан бері жата береді. Сөйтіп бұл құпия сандық Черненконың кезіне келді дейді. Черненко қай жылы билікке келді? Ол Андроп өлген кезде келді. Андроп қай жылы өлді? Андроп 84 жылы келді, 83 жылы өлді. 82 жылы Брежнев өлді, Андроп отырды да бір жыл ол я өмір сүрді, я өмір сүрмеді. 84 жылы ма, по-моему, Андроп өліп қалды, орнына Черненко келеді. Сөйтіп Черненко отырып, ал енді қырам дей бастаған кезде шал өліп қалды. Сөйтіп СССР бүкіл әлемге позор болады. Айландырған 3 жылдың ішінде 3 бірдей мемлекет басшысы өліп қалды. Өңшең бір аяғы көрде, бір аяғы жерде тұрған кәрі қойдың жасындай жасы қалған алжыған шалдар басқарады бұл мемлекет деп 83 жылы жазып отыр ана жерге. Содан ойбай машқара болдық. Жастау біреуін алып кел деп Горбачевті алып келеді тағыны, сол 50-ден асқан Горбачев келеді тағыны. Сөйтіп сырды ары қарай басқарып таратып тынады ғой. Сол Черненконың кезінде үйге бір адам келді дейді. Сол менің әкеммен әңгімелесе отырып тағыны
Не туралы дейді? Ойбай, кім? Массагет, бадам. Отыра бер, нәрсесін шықпа, қызық болады. Сон әңгімелесіп отыр дейді, өте құпия сөйлеседі дейді. 84-ші жыл сөйлесіп отыр. Күбір-күбір. Бір кезде ана сандықта кел деп айтты. 32-ші жылдан бері жатқан сарайдағы шаң бас тоз бөткен жа сандықты алып келді дейді. Бұл білмеймін дейді. Бұл 56-шы жылы туған бала ғой. Оның ішінде не бар екен дейді. Содан сандықты аш деп айтты. Сетті шақыр еткізіп түбін сындырып еді дейді. О, Құданың құдіреті. Астынан екі кітап шықты. Мына сіздер оқып жүрген, ах, оқ деп жүрген мына сияр шарт бар ма? Мынаның ең жақсы сақталған түпнұсқасы 1480 жылы Әлішер Науаи жазды. Мынаны Әлішер Науаи кітапқа айландырып берген. Жазып алып келген, парсы тілін аударған жаңа шымыр қазақ. Содан оны Әлішер Науаи кітап қып береді, кейін оны Қазанда қайтадан басып шығарады. Содан мына сіздердің қолдарыңыздағы кітап сарт етіп 84-ші жылы сандықтың ішінен шыға келеді. Вах! Деді. Мә, мынау не нәрсе? Бұл аса құнды кітаптар, деді қария. Бірақ бұларды қазірше қадірлейтін заман жоқ. Деді. Да, сол заманда қариялардың осы кітаптарды сақтаймын деп қандай қатерлі дәуірлерді бастан өткізгенін түсіне алсамшы, дейді. Қазіргі жастарға осыны айтсам, дейді. Мына сияр шарт сақтап қалудың қандай апасына екен, дейді. Оларға, дейді, ертегі айтып отырған сияқты әсер етеді, дейді. Құдай сақтасын, сол кезде 32-ші жылы жағы НКВ-ның жігіттері келіп, ана топастар большевиктерге егер сандығыңды сындырып, ішінен мына сен оқып отқан сияр шартты мынаның оригиналын тауып алатын болса бар ма? Бітті шаруаң. Сен сол жерде атап та тастайды. Сот жоқ, басқа жоқ. Сондай риске барып мына адам, ей, әлі алда заман бар, ұрпақ бар, әлі 2023 жылдың оразасы бар. Сол кезде, о, отбасы хрестоматиясының балдары, Мұхит Төлеген бар, Сәкен бар, Айбек бар, Шанжархан Пақыр бар. Солар бұл кітапты алып қайттан шығарады, Инстаграмнан оқиды. Сол кезде 2023 жылы пайғамбарлар жайлы жазылған есі дұрыс кітаптан көз жазып алған біздің ұрпағымыз, көрінген эзотериктердің, көрінген шарлатандардың, көрінген аферистердің, көрінген алаяқтардың күрчегіне түсіп, жем болып, қор болып, имандарынан айырылып құриды. Сол кейінгі ұрпақ азбасын, адаспасын, тозбасын. Сондықтан біз өлімге басымызды тігейік, мына кітапты сақтайық, кейінгі ұрпаққа жеткізсін бұны деп сандықтың астына шегелеп сақтайды. Содан бұл шығады. Содан жағы шалдың, по-моему, нерде мен түсінгенім бойынша сөйлемдер ұзақ-ұзақ түсініп маған қиын, шатысып кетем, кейде бұлар үтірнікте дегенде өте сирек қоя дегенде бұлар ұра бере деген бейтіп қойып. Содан жағы отырған адамның кім екенін мен білмеймін дейді. Ол тұрттағына бір кітапты әкетіп қалды дейді. Бұда бір кітабы қақ қояды. Содан менің әкем оны сол 84-85 жылдың өзінде КГБ әлі қырағы, енді атып тастамаса да кітабыңды алып қоятындай қысым бар. Содан бұл бұны менің үйіме әкеп қойды дейді. 56 жыл туған баласының үйіне. Сол жерде тұрап тағына бұл сосын оны кейін жүр тоза бастағаннан кейін қойымнан шығарайын дейді. Сөйтіп бұның шежіресін тарқатады. Сөйтсе менің дейді, о, жаңа 9-шы ма атасы, ой бай дейді, бұл ғалым болып 40 жасқа толғанға дейін дейді. Қазіргі Ыстамбұл бар ма дейді, Рум, Византияның астанасы. Елінің медреселерінде тафсир, хадис, пайғамбарлық тарихи пәндерінен мүдәрис болып үлкен абырой мен құрметке ие болады. Сөйтіп ел арасында муин, мискин, яғни кішіпейілдікпен танылған деген атаққа ие болады дейді. Яғни мына біздің Жимкенттен кеткен бауырымыз Түркияға барады, сол жақта мұсылмандардың бәрімен рухани конкуренцияға түскен кезінде өзінің топырақтығыменен бәрін сындырып, қиратып, жеңіп, өзін дәлелдеп, бұған ол жердегілер кішіпейілдікпен танылған деген лақап ат берді дейді.
Содан бұл одан ары Дамаск кетті. Ояқта сабақ берді. Иракқа кетті. Ояқта сабақ берді. Одан Ауғанстан кетті. Сол үшін бұл Каирде сабақ берген. Мынау сұмдық енді сол заманда істеп жүргенсі. Ауғанстан жеріндегі Ескендір қорғаны деп аталатын асуда Хират уәлаятының уәзірі Әлшер Науаи Набуан кітап шығарып берді деп отырсам, өзі кітап өте қымбат дүние ғой. Бір кітап шығару деген бәленбайдың ақша. Сөйтсем, бұл Ауғанстандағы Хират уәлаятының уәзірі Әлшер Науаимен кездеседі. Әлшер Науаи акасы чиновник екен. Содан бұл екеуі танысады, сөйлеседі. Содан Әлшер Науаи таң қалды дейді маған. Алла, Алла, қандай ғалымсың сен. Давай, менде жақсы бір художник бар. Камалиддин Бекзат деген жігіт бар. Ол кітап шығарудың мастері, мұқабасын жасап берсін. Айтқанда қазір біздің InDesign жасайтын, жаңа верстчик, Арман Ғинаяты деген сияқты біреу ғой енді. Сосын Әлшер Науаи бұл кітапты түркі тіліне аударуды. Әлшер Науаи былай негізі сәл ұлтшылдау адам болған, түркі тілін қорғаумен айналысқан. Содан Мұхаммед Әмин жағы, Алтыбармақ оны түркі тіліне аударады. Қазір қазақ тіліне дейік. Аударма дайын болған кезде Әлшер Науаимен ақылдаса отырып кітапты Дәләйіл Нубуя деп атайды. Жаңа пайғамбардың дәлелі. Сөйтіп екі кітап жасатылып, дұрыс екі кітап жасатқан екен. Бірі Әлшер Науаиға тарту етіледі. Содан Әлшер Науаи Алтыбармақтың бұл ісінен қуанышқа бөленіп, екінші кітап Мұхаммедин ұлы темір балтаға мұра болып дейді. Сөйтіп бұларға бір кітап келеді тағыны, сол кітапты бұлар ұстап қалады. Соны бұлар нұсқасын іздейді, үйтеді, бүйтеді, ошым анда барады, мұнда барады. Так. Сонда жағы ең бірінші кітапты Науаиден қабылдап алған адам Темірбалта деген бұлардың сонда так. 13, 14, 15 15-ші атасы болды да Шымырдың өзі Алтыбармақтың кітапты сияшырып жазған. Оның өзі 16-шы атасы екен. Сонда так, шырқырауық болы ма? Жоқ, 13-шы атасы екен ғой. Басы содан басталды ғой. Шырқырауық, Барсық, Нәдір, Дара, Нұқта, Ақтан Сопы, Әли, Сұлтан Сопы, Запар, Нар, Ережеп, Жұман, одан Зәріп айтуды дейді 56-шы жылы. Сөйтіп бұл кітапты аман есен сақтап біздің заманға алып келіп жеткізді. Так, бұны не үшін оқыдық? Сіздер мынаның қадірін білсін. Сіздердің алдарыңызға келетін әр бір осындай рухани, ғасырлар сүрісінен өтіп келген кітап, осының алдында қаншама адамдардың оған өмірі кеткен, басы кеткен, ошым от пен судан өткен бұлар. Так, енді кеттік. Кітабымызға оралайын. Шымырлар мына Ордабасы ауданы Темірлан ғой. Амангелді ауылында тұрады дейді. Так, так, так. Енді мұқият тыңдаймыз. Сияр шәріпті мына автордың енді мына автордың жазғанын біз енді 21-ші ғасырға лайықтап, ықшамдап, ұзақ сөйлемдерді қысқартып және оның бұда жоқ, бұған кірмей қалған материалдарды басқа адамдардың еңбегінен алып келіп салып бұны байыттық. Біреу не алды дейді? Жапонша конванла дейді. Конванла деген не еді? Так, кетті. Бисмиллахиррахманиррахим. Әу баста мекенсіз, мысалсыз, барлығымен бірлігіне ой жетпейтін ұлы Алла бисмиллахиррахманиррахим деп. Ол сол заматта бір тамшы нұрға айналды. Жарық нұр жарқырап шыққан бойда ұлы Аллаға құйқылжытып зікір айтып қараңғы кеңістікке сәулеше шыға бастады. Ұлы Алла ерекше махаббатпен ол нұрға Мұхаммед деп есім берді. Оның есімі Алланы өте көп ұлықтаушы деген мағынаны білдіреді. Осылайша
Ең бірінші Мұхаммедтің нұры пайда болды. Так, ал енді онтология басталды. Бәрін оқимыз, Света апай, ойым деп жүрміш. Яғни мына әлем неден жаралды? Бұл о гректерден бастап бәрін бас қатқан ғой. Сұрақты былай қойып. Неге әлемде бір нәрсе бар? Неге әлем бар? Неге мен бармын? Неге мына терезе не үшін бар? Жұлдыздар не үшін бар? Нақ жоқ емес ал. Жоқ болса не болады екен ал? Нақ жоқ болып тұра бермеді ол. Неге бар нәрсе бар болып тұра беру керек ары қарай? Так, бұлар бір жоқтан пайда болды ма? Жоқ әлде бар нәрседен бар нәрсе шықты ма? Ал содан бастары қатады. Бұл сұрақтың жауабын таба алмайсың сен. Ақылың жетпейді, өте тылсым, өте құпия бұл нәрсе. А бірақ сұраққа жауап бермейін десең, біз қайдан шықтық, біз қайдан шықтық, қайда барамыз деген сұрақтар сені өлтіріп бара жатыр күніңе. Экзистенциялық сұрақ деген осы. Так, енді шынды білмек ойласаң сен, ең алдымен жанды біл. Ең керекті үш сұрақпен жан құрағын қойбырап. Келдім қайдан, не істесем пайдам, өлгеннен соң не болам? Мен деген жан ақылайнам жоғалама сол шынап. Бар болған зат жоғалама, жоқтан әсер қалама, аш көзімді тұмшалама, кетпе ақылдан тымжырақ дейді. Онда шәкәрім дұрыс айтып отыр, тоқтай тұр, тоқтай тұр. Сендер енді мына жерде жағы эзотерикалық ілімге ілініп әр бәлені YouTube-тан көріп қараған кезде сол ішіңді әкетіп баратқан сұрақтардың жауабы ғой, мынау кеше қайда болдық біз өзі? Бүгін мен қалай мына жерде бар болып тұрмын? Ертең өлгеннен кейін бұл жоқ болып кете ме, жоқ бар болып тұра бере ме? Енді өлгеннен кейін жоқ болып кетеміз біз, өтірік айтады молдалар. Ешқандай да қабір азабы, сұрақ, мұрақ, анау мынау ахиретте тірілу деген жоқ, жоқ болып кетесің дейді. Бұл енді күнәһар, коррупционер, бюджеттің ақшасынан 25-30% откат алатын, билікті бермей 30 жыл басқарып, өзінің халқын өзі тонайтын тиран патшалар үшін бұл тамаша нәрсе. Яғни өлгеннен кейін жоқ болып кетесің деген манауский философия. Оларға сондай дін керек. Так, бірінші жақсылап өздерін сендіріп алады. Өлгеннен кейін өмірдің жоқтығына. Все, болды, келістік. Не істейміз онда? Қалай не істейміз? Осы өмірде шылқы өмір сүреміз, не істейміз? Кайфовать ету керек. Ол үшін власть, билік, екінші ақша. Қолға түсіргеннен кейін мені мына билікті бөлістеп мына халық шулайды ғой, бұларды не істейміз? Бұларды надан дін мен молда солдалар мен ақымақ отыра беріңдер. Бұлар пускай ахиретке осылар сен жүре берсін. Сондықтан мына тұрақта айтады, олай болмайды дейді. Неге дейді? Себебі жоқ нәрседен ешқашанда бар нәрсе шықпайды. Біз әлемде бақылап көріп тұрған заттардың бәрі от и до. Не бар дүниеде? Бәрі бардан барға, бардан барға, бардан барға, бардан барға айналып жатыр. Бардан бар, бардан бар, бардан бар, бардан бар. Жоқтан бар шықпайды. Ана артында мысық мияулап жатыр мысалы. Ана қараш. Ол қайдан шықты? Ол да өзінің шешесінің жатырынан шықты. Мына мен денем қайдан шықты? Бұл менің ішкен жеген тамағымның ыдырап менің ситуациямда тұрып қалған молекулалар, атомдар. Ал мынау не? Кітап. Кітап деген атты сен қойып отырсың оған. Ауа, ағаш, қағаз. Ағаш қайдан шықты? О, тамырдан шықты. Тамыр қайдан шықты, нәр алды? О, топырақтың судан шықты. Онда мына кітабымыз топырақтың су. О, топырақтың су қайдан шықты? Ол жерден шықты. Жер қайдан пайда болды? О, тозаңдардан жиналды. 4,5 миллиард жыл кетті мұны жиналды осындай болуына. Ол қайдан шықты? О, күн системасынан келді. О, қайдан шықты? О, большой взрывтан, биг бангнан шықты. Үлкен жарылыс болды. О, қайдан жарылды енді? Өстеп, ары қарай кете береді. Сондықтан, аха. Онда біздің ары қарай қолай берсек, қолай берсек, қолай берсек, бұл бір жерге барады. Онда бүкіл дүние бар болып тұру үшін түптің түбінде бір нәрсе тұрақты түрде бар болып тұру керек, табан тіреп.
Атқа қарай шегіндіре берсек, шегіндіре берсек, шегіндіре берсек, бір жерге барып тіреледі. Онда, онда Алла Тағаланы кім жаратты ал деген сұрақ дурацкий сұрақ болады дейді. Неге дурацкий сұрақ десем? Алла Тағаланы кім жаратты? Онда Алла Тағала сол болып қалады дейді ең соңғы. Ошын бір жерге барсаң тоқтауың керексің. Мәңгі уақыт кете алмайды ол. Ал ештеңе жоқ, жоқтан шықты дейін десең, айтады сен дейін салма, 0-дан цифр шықпайды ғой. 7, 8, 9, 10, 100, 1000, миллиард бүкіл цифр деген бір деген жалғыз таңбаның бесконечный қайталануы. Бұл басқа ештеңе емес. Бірді біреу осы бірді қайталан қайсы қайсы қойсам, екеу болады. Тағы біреу қойсам, үшеу болады. 4-еу, 5-еу, 10. 10 деген цифр шартты түрде ғана бар. Фактически түбінде ол бір деген санның қайталанып тұрған нәрсесі ол. Копияланып жатыр. Әшін копия, копия, копия кетіп жатыр. Енді сен маған 0-ден копия жасап бер. 0-ден сан шығарып бер дейді. 0-ді копия жасап 0000000 тұра берсе, одан есеп шығара алмайсың. Аха, дұрыс. Онда барып бір жерге барып тіреліп, сол тірелген жерін онда біз Құдай деп, Алла деп анттайық десең, оған да айтады. Жоқ, олай да болмайды. Неге десек? Құл хуаллаху ахад деп айтты ма саған дейді. Иә. Осы ақпаратты қай жерден алдың сен дейді. Құраннан алдым, пайғамбарға айтты. Мен жерде бисмиллахир рахманир рахим деп бұрқ етті, Мұхаммедтің нұры шықты деді ма? Яғни бисмиллахир рахманир рахим деп қай жерден, қай источниктен осы сөз шықты және ол сөз Мұхаммедтің нұрына айналды. Сол ар жақтағы көрінбей, қай тұстан сөйлегені белгісіз, және қалай сөйлегені белгісіз, қашан сөйлегені белгісіз, мәңгі бақи басы жоқ, аяғы жоқ, мәңгі бақи бар болып тұра беретін құпиялардың құпиясы, қазыналардың қазынасы, бастаулардың бастауы, соңы жоқтың соңы жоғы, түпсіздің түпсізі, мұхиттың мұхиты, құпияның құпиясы, ғайыптың ғайыбы, бір нәрсе түбінде тұрған бір нәрсе барлық. Бұл оның атын вүжуд деп атаймыз. Бір және бар оның аты. Бол, бітті, осы жерде тоқтайсыңдар. Ол бір және бар өзін таныстырған кезінде, хоп деп мен Алла деп айтатындар деген кезде, сарт деп бетіне шыққан жерін, оны таюн әуәлі, яғни бірінші білінетін жағы. Сүйдет тағына, мен енді сарт деп шығады затынан, сосын бар барғырап, таратып еді. Соны айтып жатыр енді. Ей, сен ана затына бара алмайсың. Алланың заты туралы сен ойыңа іштен келмейді де, іштеңе ала алмайсың. Алланың заты туралы ойланба, миың шашып жібереді. Бер жақтан қайта берсейші. Дейді. Осылайша ең бірінші Мұхаммедтің нұры пайда болды. Ол нұр Құдайдың құдіретімен тауыс құстың бейнесіне енді. Ұлығы Алла, ей менің аяулы нұрым, сен менің мейірім махаббатымнан жаралдың. Әне, адамның болмысында түбінде қуалап барсаң, сен пайғамбардың нұрынан жаралдың дейтін болсаң, онда сенің түпкі болмысыңда, түпкі ядроңда сенің ең өзегіңде тұрған нәрсе Алланың мейірім махаббаты. Одан кейін қалған заттар соның маңайына оратылып шығады. Деп бір философия шығарып аламыз енді жерден. Сен менің мейір махаббатымнан жаралдың, сондықтан да сен мәңгі бақи мейірім шафағаттың сөнбес жарығына айналасың деді. Осыдан соң нұрдың шұғыласынан ақылды жаратты да, міне ақылға кезек екінші келді. Яғни рационализм мейірім махаббаттың артында келе жатыр, ақылды алдыға шығарған жоқ. Өте сәтті жасаған екен да мына ступенкіні. Ей ақыл, сен менің құлдарыма берген ең ұлы нығметім боласың. Менің шексіз жомарттығымның айқын дәлелі сенсің. Себебі құлдарым дүниенің жасырын сырларын сенің нұрыңмен таниды. Сенің себебіңнен мен әлемдерге рахым нұрын жіберем. Сенің тынысың рухани ілім болмақ. Көзіңе ұятты ұялаттым. Тіліңе ақиқатты дарттым. Құлағыңа хикметті сіңірдім. Жүрегіңе шапағатты қондырдым. Ерік қалауыңа рахымды қосақтадым. Басыңа парасатты қойдым.
Өзіңе сабырды серік еттім. Есіңде болсын, сабырсыз құлға сау ақыл нәсіп болмайды, деді. Вах, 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 вах. Не деген әңгіме мынау? Оп, пожалуйста, сіздерге айтып жатыр. Сіздің болмысыңыз. Сізден бір бардан бөлініп шығуыңыз керек қой түбінде. Онтологиялық тұрды. Болмыс ретінде. Мына материяға айналғанға дейін. Бір шешеңіздің жатырына кеп түскенге дейін сізде бір бөлшек болмыс. Мен деген атпен белгілі болуыңыз керек емес пе? Сол болмысыңыз шақ ет бірінші бөлінген кезде оның өзегінде ядросында мейір махаббат тұрды дейді. Сондықтан сіз айналаңызға, қатынбала шағаңызға, көрші қолаңдарыңызға, ата енеңізге, күйеуіңізге, коллективтегі жора жолдастарға ең бірінші мейір махаббат пен қарым қатынас орнатасың деген философия шықты. Екінші түрді дағыны махаббаттың атын ақылды жіберді. Сөйтіп айтты, ақылды шақырып алды да. Сені мына адамның дүниедағы жолбасшысы қыламын. Әр нәрсені елеп екшеп тексеріп, бәрін түбі мына факт чекинг жасайсың. Мына қақтан шыққан әңгіме. Мына рас па, өтірік па? Вот, міне, пожалуйста, сіздерге уже осы келді. Бір мәселеге келген кезде жаңағыдай ақылға теріс түсетін, бірақ жүрегіңді якобы қозғайтын, психологияңа ғана әсер ететін, эмоцияларын шайқап жіберетін нәрсеге келген кезде өте рационально күтіп алуың керексің сен бұны. Қараш, сиясат қандай әдемі жасаған кім жасаса да. Міне, мына жерде Бауыржан Ботақараев деген тағы бір ғалым кісі отыр. Менің коллегам. Білдей ғалым, теолог, дінді ішіп алған, Құранды шағат. Бірақ сол Бауыржан Ботақараев сондай ғалым басымен міне мергеліп сияр шәріп тыңдап иман күшейтіп отыр. Сондықтан сіздің жаратылысыңызда рационализм бар. Сіздің мейір махаббатпен жасалған болмысыңызды бұл дүниеде адасып, шатасып бір шұңқырға түсіп кетіп, машқара болмасын деп сізге ақыл деген нәрсені жолбасшы қылып қойған. Сондықтан шәкәрім айтады, пайғамбар қыл ақылды, сол табады мақылды. Адасып ғалым шатылды, сол шатасқан шаңнан без дейді. Көрдің бе? Қандай күшті айтты. Болмаса шәкәрімнен тағы біреу алайық, иә? Сабыр ақыл деген денеге егулі дән, суарылса кіреді оған да жан. Ақылдың өсіп өніп зораймағы, көрген білген нәрседен ғибрат алған дейді. Әр нәрсеге қарап бітеп, ғибрат алып, соны бітеп, сыни пайыммен тексеріп, анализ жасап отырсаң, бәрі орнына келеді. Сондықтан, давайте, жаңағы эзотерикалық ілімдерді насихаттайтын некоторые товарищтерді, мына жерде отырып алып, өсек қып, үстінен гүрсілдетіп ұра бермей, өзіңде мейірім, махаббат бар ма? Мен насколько ақылымды дұрыс қолданып тұрмын, ақылды барынша жеткен жеріне дейін жұмсап жатырмын ба, бірақ ойлануға ерініп, дайын бар құпияның сырларын ашып, дайын ответтерді, жауаптарды бере салатын бір нәрсеге өзім тұзаққа түсуге, қақпанға түсуге сұранып тұрған жоқ па осы мен бишара, деп өзіңді өзің енді сынаққа аласың. Есіңде болсын, сабырсыз құлға сау ақыл нәсіп болмайды дейді. Вот сабырсыз құл деген осы міне. Сәл сабыр қылып, әліптің артын бағып, сол эзотерикалық ілімдерді насихаттап, ойбай әні ақыр заман кеп қалды, ойбай мен ақыр заман кеп қалды, ойбай жағы андай болайын деп жатыр, ойбай мен жесілкініп жатыр, ол ананың белгісі. Бол маған ақшаңды жібер. Бол маған зекет бер, айтпесе ертең ахиретте күйесің. Сабыр. О, сабыр. Күтейік те, уақыт берсейіз әл. Әне, сол ілімді насихаттап отқан адамдардың бір жылдан кейін, екі жылдан кейінгі қандай жағдайға барып тап болатынын көру үшін бір-екі жыл сабыр сақтап, кәм көреш қай қадым барады екенде күтіп тұруға болмай ма?
обязательно бүгін паникаға салып, бүгін соған барып, сеансына барып, жатып, сөйріп алып, ақшаңды салып, сол барып, аралып қаңғып кетуің керек пе? Ойланып, сабырмен, тоқта, тоқта, күте, күте. Санжар аға мен жан дос дейді. Ой, миллион жан дос бар ғой, қай жан дос екен? Нәкең атын қосып жасайшы. Так, сосын Мұхамбеттің нұрының бір ұшқыннан сабырды жаратты да ақылмен қауыштырды. Аха. Сабырда жаралған сәттен бастап ұлық Аллаға мақтау мен мадақ айтып, тілін кәлимаға келтірді. Ұлық Алла екеуіне махаббат назарын төгіп, мен енді екеуіңе иман мен таухидті нәсіп етем. Құлдарым менің бірлігімді екеуің арқылы таниды. Ақылды ерден иман қашып құтылмайды деп. Сол кезде ақылдың көңілі тасып, Алланың ең кемел жаратқан сүйіктісі мен екенмін деп ойлады. Аха! Мына енді тема екен да, просто болды. Кітапты осы жерде тоқтатып, тек осы жерден сөйлесіп, әңгіме айтып, ауыз ашуға тарап кетуге болады екен. Так, менің уақытым бар ма? Иә, жарты сағат уақытым бар екен. Мына жерде ақылға айтты ғой, мен күшті екенмін деп. Шынымен де сондай. Мына адамға иман дарып, иә? Иман дарыған дегенді қазір қалай түсіндірсек сіздерге болады екен. Self-awareness деген болады да. Self-awareness деген самосознание. Түріктерден оны кенди фарқындалық деп аударып алыпты. Қазақшасы өзіңнің не ойлап, не сезініп тұрғаныңды сырттан өзіңді өзің бақылап тұру деген сөз. Яғни өзіңнің ойланып тұрғаныңды білесің, және біліп тұрғанды тағы да біліп тұрасың. Осындай бір головоломка. Енді мына рухани ілім, бір мейір, махаббат, діннің ішкі қуаты шын былай келетін. Адамның көкірегіне бір жарық сәуле салмайтын болса, онда құр рационализм, яғни ғылым оқып, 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 мен ақылдымын деп біраз нәрселерді анализ жасай алатын болсаң, однозначно гарантия тәкаппарлық қалмасын. Біз оны күніге көзбен көріп қолмен ұстаймыз. Мынау тентіреп мұрын боға ақып келеді ме студенттер басында? Солар оқып, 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 қалаға жүру тұруды үйреніп, сосын жағы магистратураға түсіп алады, бакалаврды бітіргесін. Сосын шетелге докторантураға түсіп, сол жерде оқып, сосын дипломын алып, мантиясын киеме. Содан кейін сол өзін өте ақылдымын, мен уже PhD докторантпын, мен уже жағдай шетелде қорап келдім деген жігіттермен енді отырып шай ішу өте қиын болып қалады. Бауыслап ете, маңғазан, бірдеңелерді айтсаң, а? Не? Уф, не әңгіме болатыр өзі? Тема не? Деп өстейіп, ұңыранып, сосын WhatsApp-на жазсаң көреді, бірақ жауап бермейді, сөйтіп отырады. Көрдің сондай нәрсе міндетті түрде болмай қоймайды. Оны қазақша не дейді? Бөзгөйліктіңде үш күн буы бар дейді. Яғни ана біраз интеллектуалдық алаңда жеңіске жетіп, біраз гранттарды ұтып алған балдар аттан түсе алмай қалады шыны керек. Амандаса алмай қалады, труппыны көтере алмай қалады, жүрісі, поход көзі өзгеріп кетеді. Сосын олар бір күні сол тәкаппарлықтарымен жасы 35-37-ге барғанда өмірден жақсылап тұрып таяқ жейді. Өмір сабақ береді оған. Тағы да бүйтіп сондай көңілі асқақтап кісі болып тұрған кезде сондай бір өте неудобный оқиғаға келіп ұрнаттағыны өмір шіркін шапалақпен ана жаңағы өзін ақылды, білімді көп оқығанмын деп көкірегі бүйтіп тұрған баланың бетінен өмір феномені шапалақпен тартып жіберген кезде бар ма көзінің отын жарқ еткізеді. Сондықтан оқыған жақсы, ғылым керек, бірақ о ғылым не үшін керек, не үшін бұны игеріп жатырмыз? Бұл құрал бізге
ontologiyalık tırgıda tängirlik әлемнен бұл әлемге не үшін ғылым деген нәрсе бар болып келді? Оқу-оқу алып, білімсіз адамдардың төбесіне шығып алып, тайраңдап төбесін тесу үшін бе? Жоқ әлде басқа бір адамдық борыш арқалауға бір септесетін серп па? Деп сұрақты қоюымыз керек. Так, сонымен осым жағы мына PhD диплом алып алған ақыл есірік брендім жерде. Алланың ең кемел жаратқан сүйіктісі мен екенмін деп ойлады. Ұлыға Алла сындырады енді бұны. Ей ақыл, көңілің тасымасын. Сен бірінші жоғары жаққа назар сал деді. Ақыл бүтіп қарап еді. Төбесінде толған айдай жайнап тұрған асыл нұрды көріп. Ол жарыққа қарап, сен кімсің деді тамсан. Есінен танып пақыр. Ей ақыл, сен менің шұғыламсың. Ұлық Алла сені өзінің құлдарына менен нығмет етіп жаратты. Сенің мәртебең менмен ғана өсетті. Ақыл таң қалды ғой жерде. Менен басқа ешкім жоқ, болды қырам жоян деп тұрған ғой жаңа біздің диплом алған балдарсы. Сенің атың кім деді? Менің атым Мұхамбет. Ұлық Алла мені өзінің мейірім махаббатынан жаратты. Енді күллі әлем менің нұрымнан өсіп өніп жан жаққа таралмақшы деп. Ал тіршілік болмыстар әлем жаралайын деп тұр. Бейтіп тұр енді. Сонан соң ұлық Алла ғайыптан тағы да 12 дария жаратты. Оның біріншісі әділет дариясы, екіншісі ынсап дариясы, үшіншісі бауырмалдық дариясы, төртіншісі мейірім дариясы, бесіншісі бекзаттық дариясы, алтыншысы сұлулық дариясы, жетіншісі имандылық дариясы, сегізінші өнер дариясы, тоғызыншы білім дариясы. Біз енді жаңа Құдайдай табын жүрген білім дариясы тоғызыншы орын деген мен жақта. Біріншісі әділет дариясы екен. Біз Қазақстанда орната алмай қайта-қайта сайлау өткізіп, қаңтар оқиғасында атысып, шапсып жүрген, талап етіп жүрген әділдігіміз ол бірінші дарияда кетті. Мына екінші дарияға жатқызған себебі өрде ынсап жатыр екен. Мына біздің бюджеттің бәрін жеп тауысуға айналған шалдың шайкалары осы дарияға, в общем, дұрыс шомылмай қалған ба бір бөлеп тұр ғой. Үшінші көрдің бе мына бауырмалдық дариясы дейді. Айында араласпасаң ағайын жат болады, жылында хабарласпасаң жегжет жат болады деген мен бауырмалдық жүріп кетеді. Төртінші мейірім дариясы дейді. Ал білім 9-шы дарияға кеп тоқтапты. 10-шы ұждан дариясы, 11-ші ізгілік дариясы, 12-ші шапағат дариясы еді дейді. Пайғамбардың нұрын әр дарияға 1000 жылдан малындырып шомылдырып. Нұр дарияның ішінде тұрғанда әр демінде «Ла иляха илляллах» деп зікір айтып тұрды. Өткенде ана біз 6 балл жер сілкінген кезде 12-ші этажда қалып кеттік қой. Сол кезде айттық қой қорқамыздан үйге асып құлап бычытымызды үйіндінің астында қаламыз деп ла иляха илляллах ла иляха илляллах деп тура солай тебіренген екен. Сөйтіп нұрды кемел дәрежеден ең кемел сатыға тағы да көтерді. Дариядағы барлық ізгілік пен парасат нұрға сіңіп толысты. Ол дариядан шыққан соң Құдай тағала төрт бұтақты бәйтерек жаратып, тауысты теректің үстіне салтанатпен қондырды. Оның басына ләулік тәжім кигізді. Сол кезде нұр ұлық Аллаға тағзым етіп, бес рет сәждеге бас қойды. Кейін бұл ишара бес уақыт намазының негізіне айналды дейді. Бау, сіздер білсеңіздер, Қазақстанда соңғы бір 10-15 жылда дейміз бе, қалай дейміз. Келсін, келмесін, сауаты жетсін, жетпесін. Ана ішіндегі үңірейген экзистенциалды вакуум бар ғой. Негізі ол рухани құндылықпен, трансцендентті құндылықтармен толу керек қой енді ол жаңдай. Хикметпен деген сияқты. Жастық шағының бәрін бос сөз, бос әңгімемен жаңағы дүние қоңыстығын өткізіп алады да, тарс етіп қырықта қақпанға түседі. Ішінің бәрі азынаған бостық, экзистенциалды фрустрация жеп түтіп баратыр ішін. Сол кезде тұраттағын мына ішімдегі үңірейген апаннан қалай құтыламын деген кезде
dinde jartıp okumağın savatsızda bir oturaktan. Namaz oku dedi bana. Ana baygısı namaz okudu bilmeydi. Arapça tüsün büyüydü. O baratan cedin bir broşurama böyle alıp da kiril arttırmen yazıp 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 kate kate ananı yürüyen olur. Sütüt tağını okuydu gibi okuydu okuydu gibi okuydu tağını ol özü okup tınış bir takva olup cürsün makul oyun. Aynı olasında adamdan beni namaz okumaysın sen namaz okuyma namaz okuyma namaz kan işi bücret ana ben. Сол не үшін? Мен жерден сияр шәріптен сіздер бұның онтологиясын, яғни әу баста намаздың ишарасының не үшін пайда болғанын сіздер көрдіңіздер мен жерде. Яғни Алла Тағала пайғамбардың болмысын 12 түрлі дарияға шомылдырып, кемелдікке келтіріп, әділдікпен оны ана шылқытып, мейірім махаббатқа қандырып, мынандай адамзаттың кемелін жасап, жарқыратып мен сызық қойған кезінде сондай кемелдікке келіп бойына соншама рухани потенциалды дарытқан Алла Тағалаға шүкір айту үшін мен осындай деңгейге көтергеніңе мынандай жағдайға жеткізгеніңе шүкір айту үшін ол шүкір форматында тұр. Сондықтан зікір, пікір, шүкір деп айтатын себеп сол. Сондықтан бұны форма выражения благодарности, яғни Алла Тағалаға алғыс айтудың бір формасы ретінде жүреді. Бірақ енді сіз намаз оқиым дейтін болсаңыз оқыңыз. Үйрене беріңіз. Егер соған сұрансыңыз туып, ай сол намазды бір күні үйреніп алып, бір 5 уақыт намаз оқсам жүрегімдегі мына қобалжыған бостық сезімі құрыдау деп мазасыздан оқиым десеңіз оқыңыз. Бірақ философиясын қосып біліңіз. Яғни мына 12 дарияға шомылған адам сияқты болуыңыз керек. Сіз әділдікті жолға қоюыңыз керек. Так, ынсапшыл болуыңыз керексіз. Жандай, Наурызға барған кезде жұртпен бірге патырлатып, тегін таратып отқан палауды қағып кету деген нәрсе болмау керек. Так, ақшадан, ақша тұра берсе, өзіне жеп қояды, сондықтан көбейте берем деп көрінген сетевойға кіріп алып, отырған жерінде мына дәріні алсай, мына дәріні алсай, рақтан жазыласың. Мына, мен дәрімді ішсе, ипарма, мипарма қайсаны жаңағы. Осыны ішіп бізде бір қыз рақпен ауырып отырып, шақ күнде жазып көрді деп қан ішпеш айналайын. Сосын бауырмалдық дариясын өзіңе сіңірір. Өзің туған сіңілің бар, ағаларың бар, ағаңның балдары бар. Соларға бауырмалдық қыл. Қатының қабағын шытып, ана ағаңның балдарын үйге кіргізбейтін болса, қатыныңмен сол үшін бір рет разбор жасап алуға да болады. Жақсылап сілкілеп. Сен нағып менің ағамның балдары үйге келген кезде қабағыңды шытасың. Не оларды сен қабағыңмен суытып үйге қайтып келмейтін деп өзгересің? Неге үйде мен туысқандарым отырған кезде сен өтірік ұрыс шығарып аналарды бездіріп жібересің? Как это так? Деп. Егер күйеуің әйелдің әйел болсаң, егер сенің туысқандарың сөйтіп қабағын шытып үйтпейді қуып отырса, онда күйеуіңді сілкілеп ал. Сондықтан мейірім дариясына шомыл, бекзаттыққа өт, иманлық дариясына өт, өнер дариясы деп жазып қойыпты. Бір өнер меңгеріп ал. Біреуден жаңа зекет сұрай бермей, тоқшар оқыт бе деген ғой. Білім ал, ар ұятыңды жетілдір. Осы потенциалдар бойыңнан көріне бастаса, бұларда бір болмыс қой тәңірлік әлемнен келген. Бұлар бостан босқа маған дари салған жоқ. Бұны маған бір бойыма, мен болмысыма бітіріп тұрған бір анжақта бір көрінбейтін ғайыпта бір осылардың егесі біреу бар ғой құдіретті бір құдай деген. Сол берген түпкі абсолюттік болмысқа, жаратушы иемізге, Алла Тағалаға мен бір шүкір қылайын енді деп сосын барып сәждеге жығылып жатсаң, онда өте әдемі көрініс айтуға болады. Мынау өнің әрмен деген деп. Ал енді өзіңде бауырмалдық жоқ. Өзің туған әпкелеріңмен, туған сіңілдеріңмен қырқ пышақ болып қырылып жатсың. Тойға анауан жапарды, мынауан жапарды. Абысындарыңмен араң жақсы емес. Бір үйге барсаң, міндетті түрде бір абысыңды жамандап келмесең, ішкен асың бойыңа дарымайды мысалға. Еніңмен жақсы емессің болса да, ақша сұрай береді, ақша сұрай береді. Надоел уже как бы нормально өзіміз өмірін сүрейікші деп тағы бірдеңе шығарып аласың одан.
Kıyda. Son be, joy. Содан кейін бар, ойбырмай, ағайын туысқанның арасын ауызбіршілікті, мейір махаббатты реттегенім орнына келтіргенім рас па, өтірік па деп сосын сәждеге ұласаң, ұқсайды да бір нәрсеге, молодец, мынау мұсылман екен деуге келеді. Так, кеттік пе? Ей, ұнаватыр ма өсі әршеріп сендерге? Жоқ, әлі сол анау пәлінше туралы не дейсен, пәлінченің туралы не дейсін деп неврозы болсындар ма? Арасында сондай не қылсаңдаршы? Елдің бәрін өсі қыла бермей. Толықсып тұрған нұрдан тіршіліктің барлық мүшелері жеке дара бөлініп шыға бастады. Міне. Көріндер ма? Бір ғана заттан бәрі бөлінді ұдырады. Кетті. Сондықтан на барлық бізге бөлініп, бөлшек болып көрініп тұрған заттардың бәрі негізі адамның миында біз болмыс мына дененің ішіне кіргеннен кейін бар болған сана, сознание деген нәрсені берген кезде сол мен деген атпен танылатын кезінде өзің бір жеке дара шекарасын сызып бірінші солай енді жаңағыдай формирование личности дейді ғой, мен деген атпен қалыптасу үшін дүниені өзінше танып шығу керек. Сол үшін біздің миымызға дүниені кеңістікке бөліп объектілерді шашыратып әркім әр жақта бөлек тұрған сияқты болып көрінеді. Ал егер жайлап түбіне қарап бұның үңіліп оймен қуалай беретін болсаң, барлық мына жаратылған заттардың бәрі бір нүктеде қайтып бірігіп кетеді. Бірақ енді ол ауыр философия, енді онымен сіздердің бастарыңызды қатырғымыз келмейді. Енді уақыт әділ уджуд деп атайды, енді оны болмыстың бірлігі единство бытия ма. Так, толықсып тұрған нұрдан тіршіліктің барлық мүшелері жеке дара бөлініп шыға бастады. Алдымен таустың денесінен 124 мың тамшы үзіліп түсті. Олар сол мезетте 124 мың пайғамбардың рухына айналып шыға келді дейді. Уақыт бар екен әлі. Кеттік. Одан соң он көзінен екі тамшы тамды. Одан лауқы мен қалам жаралды. Ұлдығалла қаламға жаз деп бұйырды. Әуелден ақырға дейін болатын оқиғаны лауқыдағы тағдыр тақтасына тіздірді. Оған лауқы махфуз деп ат берді. Махфуз деген құпия жасырын деген ойында, лауқы деген таблица. Басқанда қазіргі немен түсіндіретін болсаң, Google'дың жағы, Америкадағы несі ғой жаңағы серверлері сияқты ғой. Бірақ құпия серверді. Қалам айнадай жарқырап тұрған тағдыр тақтасына ең бірінші Мұхаммед деп жазды. Қалам жазып болып, бұл кімнің есімі деп. Ұлғалла, ей қалам, әдепті бол. Бұл есімді ерекше құрметпен айтуға бұйырам. Мұхаммедтің нұры болмағанда сен де жаралмас едің. Менің сырларыма қанығып, нұрыма шомылып махаббатыма суарылмас едім. Оған құрмет көрсет, және салауат айт деп. Сол кезде қалам өзінің әдепсіздігіне ұялып, мың жыл бойы қорқыныштан дірілдеп жазылмай тұрып. Өзіне қайта келген соң, Мұхаммедтің қасына салауатты қосып жазды. Яғни Мұхаммед дегеннен кейін саллаллаху алейхи ва алейхи ва саллям деп жазып қойды. Осыдан бастап Мұхаммед пайғамбардың аты аталса салават қоса жолданатын парыз шықты. Сосын қаламға. Әй қалам, барлық пайғамбардың үмбетінің болашақ тағдырын жаз деп бұйырды. Қалам жаза бастады. Ұлығалла айтты, бірінші адам пайғамбардың үмбетінен бастап жаз. Кімде кім жақын бауырын сүйетін болса, оны жәннат бақшама кіргіземін. Ал егер мал үшін арын сатып, кісі баласының қанын ішетін болса, тозаққа тастаймын. Нұхтың үмбетін жаз. Кім оның насихатын тыңдап, ар ожданды бейік ұстанса, пейіштен орын сайлайды. Ал азғындыққа салынып, ар иманын саудаға салса, оған тозағым дайын.
Ыбрайымның бетін жаз. Кем оны мойындап, жомарттық пен қайырымдылыққа құмар болса, Кәусәр бұлағынан қанып ішеді. Дүние қоңыздықтан жалған дін жасаса, тозақта ішкені у мен захар болады. Мұсаның бетін жаз. Кімдегім путқа табынбай, Алланы бір деп біліп, надандық пен күресетін болса, жұмағыма кіргізем. Егер ілімді аяқ асты таптап, зорлық зомбылыққа үйір болса, тозаққа тамызық етем. Ғайсаның үмбетін жаз. Кімдегім жүрегін махаббатқа байласа, пақырлықтан қорықпаса, оны хорларым күтіп алады. Егер сатқындық пен аярлықты ерілге зорлап таңатын болса, жай жаһаннан болады деді. Осылайша ұлы Алла барша пайғамбардың үмбетін жаздырып еді. 124 мың пайғамбардың үмбеті түгел жазылып болды. Ең соңғы кезек Мұхаммедтің үмбетіне келді. Ал бізге келді. Біздің тағдырымыз жазылады енді. Не болады екен енді? Қалам. А, қалам емес. Қалам. Ұлы Алланың әмірін күтпестен. Егер кімде-кім жүрегін таза ұстап, Алланың алдында кіршіксіз жүрекпен келсе, оны пейішпен қуантам. Мұхаммедтің қарабет үмбеті Алланың атын жамылып адам өлтіретін болса, дінді бетперде етіп қан төгетін болса, ар намысты аяққа таптап дінді бұлғайтын болса, тамықтың түбіне тастаймын деп жаза бастап еді. Енді нерде қалам не қылған ғой енді жаңа пысықтықып кеткен ғой чересчур. А бәле бі 124 мың пайғамбардың бәрін жазып жатыр, жазып жатыр, жазып жатыр жаңағы. Енді тема ұқсас қой енді. Жаңағы ардан безсек, ар иманды саудаға салсаң, ахиретте жағдайың мүшкіл болады. Егер жаңағы жүрегіңдегі мейірім махаббатты жаңағы опасыздыққа толтыратын болсаң, сосын сенің мойныңды жылан деген. Сол инерциямен келген дағыны біздің қалам әке байқамай кіріп кеткен ғой ары қарап. Өзім жаза беремін деп ойлап қойған ғой. И сол кезде Алла тағала бұл мойнын бұрайды қазір. Әй қалам, деді әмірлі дауыспен. Қалам қорқып кетті. Ей қалам, деді тағдырлықты. Асықпа. Әдепті бол. Бұлар әлемдердің рахымы болатын Мұхаммедтің үмбеті. Қалам өзінің әдепсіздік жасаған түсінді. Алланың қаһарлы әмірінен қорқып кетіп, екіге жарылып кетті. Тағы да 2000 жыл бойына зәре құты қалмай дірілдеп тұр. Содан бастап қалам екіге жарылмаса, жаза алмайтын қасиетке ие болды. Ол есін жиған соң, «Я мейірімді ұлық ием, не деп жазайын?» деп. Алла тағала. На, сіздер енді отырып алып, сіз бар, біз бар, бәріміз еңіреп жылаймыз ғой енді. Шынымен де мысалға бұрын біздің ата-бабаларымыз, Яғана пәленше не деп жүр, оның эфирінде пәлен бай адам отыр ғой деп басын қатырмайтын тұғын. Жоқ, орта ғасырда телефон. Сол аймаққа бір дін келер, сол әулетке ауылға молда бір кітап алып келер, соң қыстың күні шамды жағып қояды да, бір әрттан дейтін баланы отырысып қояды, бір жыршы келеді, томбырамен жырлайды. Ал жырла дейді. Анау жырлайды. Енді біздің заманда ақпарат көп болып кетті ғой. Сонымен адамдардың бәрі осы мен білемін деп шықты ғой жайды. Мына жерде де бір некоторые товарищи своими недопониманиями орта ғасырдан қалған мынандай нәрселерді оқысаң миың көгеріп кетеді бір білеші біле деп отыр ғой. Негізі ол адам өзінің оның алдынан сиар-шаттың қандай қиын жолдармен 1480 жылдардан бері қарай қалай оған жазылғанын, қалай аударылғанын, Әлішер Науаидің оған қалай мұқлис болғанын, оған қалай екі кітап жазып бергенін, оны сандыққа 32 жыл тыққанын, оны 84 жылы сандық сындырып алғанын ол пақыр білмейді. Білмегеннен кейін мәңгүрт. Мәңгүртке бәрібір ол өзінің құндылығын өзі суға лақтырып, өзінің мәңгүртсі ғой енді жаңағы өзінің шешесін өзі айтып тастады ғой жаңағы найман ананы. Сол сияқты өзінің құндылығын өзі өртеп, өзіне өзі суицид жасап, и соның кесірінен осындай саф құндылықтардың болмауының кесірінен біздің заманда адамдар шынымен де орысша білетін орысша лағат, ағылшынша білетін ағылшынша лағат, тағы бір деңгейі бір жерде эзотериканы оқып білетіндер, Түркияға барып оқып білетін, Дубайға барып оқып білетін, бір жерге барып оқып білетін, Татарстанға барып оқып білетін көп болып кетті ғой біздің заманда.
Сонымен енді сіздер мен біздер міне басымыз қатып отырмыз. Қай құндылықтың етегіне ұстарымызды білмейміз. Қайсы мынаның өзі баянды? Нені ұстасақ қарттығымыз баянды болады? Қайсы жолға түссек өкінбей өлеміз? Қайсы құндылықты бала шағамызға үйретсек ертең олар қартайғанда біз далаға тастап кетпейді деп адасып шатасып тұрмыз. Сондай өте қиын заманға шынымен де бір тап келді енді. Бұл жағынан айтары жоқ. Мұхаммедтің үмбеті ең қиын кезеңде өмір сүреді. Ол кезде дін ұстаған, шоқ ұстағанмен бірдей болады. Ұстаса қолы кетеді, тастаса иманы кетеді. Ол заманда жерлер жақындайды, теңіздер тартылады дейді. Енді жерлер жақындады самолетпен Меккеге баяғыда. Алтай, жетай жайы оратындарын қазір біздің легкомысленный әншілермен, бишілер, күйшілермен жаңағы несерьезный адамдар былайша айтқанда зыр-зыр-зыр-зыр Меккеге 3 сағатта ұшып барып ұшып келіп, бәрі қажатан қырын болып отқан жоқ па? Сол жер жақындады. Теңіздер тартылды, түсінікті. Аралда айтып тұрсыз ғой. Дәстүр тәрк болады дейді. Дүние қоңызық сәнге айналады дейді. Ойфырмай, ойфырмай, ойфырмай. Бүкіл бұзық пен қызық жердің бетіне шығады дейді. Дүниеде бұрын соңды болмаған әлем желем қызыл жасыл түргенеді. Ол кезде уақыт үш есеге қысқарады. Әне, келді біздің заман. Баяғыда 80-ші жылдар құдай самасын ана 2 жыл деген татабы өтіп болмайды. Ана армияға кеткен бала ұзақ жылға кеткен сияқты көрінетін еді ол бізге. Ой ба, 2 жыл ең көрмейді. Ой ба, он бүкіл ауылдың балдары, ақсақалдары келіп, он пробт жасаймыз деп, олар қой сойып, бата беріп, кешке балдар жиналып, о гитарамен өлең айтып, он шығарып саламыз деп вокзалға барып, ойбай, ойбай, ол 2 жылдан кейін келеді, ойбай, 2 жыл елін көрген жоқ, мәм, неужели бітті деп, он бүкіл ауыл бар вокзалдан қарсы алып. Қазір 2 жыл дегенің айналайын ау, фу, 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 өтіп атыр ғой. О, Алла, Алла, Алла. Ол кезде уақыт үш есеге қысқарады. Адамдар құлшылыққа уақыт таппай қиналады. Мұндай шырғалаңнан діннің турасын тауып, әділдік үшін күресу екінің біріне нәсіп болмайды. Әне, көрдің ба? Бірақ сонда да олардың арасында арды күзетіп, әділдікті түзететін дидар талап құлдарым болады. Олар мені сүйеді, мен оларды сүйемін дейді. Әне, Құранның аяты кетті әне. وَمَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّكُمْ وَيُحِبُّونَهُ деді. Сондай, табаның тайып, басқа жаққа қарап таям дейтін болсаң, кете бер менің жолымнан, қайғырмаймын. Оның орнына екінші бір қауымды қауымның басын құрай саламыз. Мен ол адамдарды, құлдарымды сүйем, ол адамдар мені сүйеді. Бұл таңдаулы құлдарымның арасында тек қана махаббат көпір болады. Табанды құлдарым момындарға жұмсақ, қара ниет залымдарға қатал келеді дейді. Көрдің ба? Момындарға жұмсақ болады дейді. Яғни ақ жүрек адамдарды көрген кезде елпілдеп оның алдына түсіп алып шабады. Ал енді сені жұмсап қойып, сенің есебіңнен күн көргісі келетін адамдармен бетпе-бет келген кезде ақысын жібермейді. Тапқан екесің ақымақты деп айтады кезде. Елдің өсек аяғынан қорықпай, хақтың ілімін таратуға тырыса береді дейді. Елдің өсек аяғынан қорықпай дейді. Оны бұл сіздердің 21-ші ғасырда Құдайдың құтты күні бетпе-бет келіп жүрген невроздарыңыз. Күнделікті слишком стандартный болып кеткен әбден бір қалып
ұрлыққа түсіп қалған, қайталанып тұра беретін. Жұмысыңа барасың, келесің, келе үйіңе кіресің, қатын шай қой, тамақ бар ма? Иә, бүгін не телевизор көреміз? Әкел соткыны. Анау не дейді? Пәлінше не дейді? Болма жата. Адамды қайтып тұрасың. Бір күні осы өміріңнен дата көстепіне жалғасың. Жаңды қойырға жер таппайсың. На дүниеге сыймай кетесің. Сөйтіп, так жить нельзя. Былай-былай-былай кете бермеу керек. Бір өзгеріс болу керек жәнді. Себебі, сіздердің қазір үрейлеріңізді, невроздарыңызды өте жақсы түсініп отырмын. Себебі Алла Тағаланың адамға берген бір нығметтерінің біреуі transformation деп аталады. Яғни дамып өзгеріп, мүлден басқа болмысқа айналып кете алатын да қасиеті бар. Енді өзіне өзің рухани реформа жүргізіп, бір құндылықтарды сіңіріп, қиссалар айтып, жаңа бір обликпен, образбен шығайын десең, новый стиль қалыптастыр. Жұрт не дейді? Өзің білесің ғой, сәке, біздің жақта. Құп көтті деп айтады ғой. Қиссалар айтсаң болды. Сен не? Бая, старомодная, апашқалар сияқты не айтып отсың? Білесің ба, қаз қандай кітаптар шығып отқан мотивационный? Қаз мотивационный кітаптар оқу керек, мотивационный. Өзің жақсы көрің керек, өзіңді өзің жақсы көрді. Біз вообще дұрыс көрмейді екен ғой. Бала деп біз, ене деп біз, бай деп біз, вообще деп сондай талпа, серая масса, тобыр саған нападать етеді. Сосын не істейсің? Үшін бойыңда қуат жоқ. Қарсы соқса алмайсың. Социумның пікірінен қорқасың. Сені езіп жіберді. Ол талпаны сені езіп жіберу үшін сенің бойыңда ана қара тобырды езіп жіберетін күш болу үшін соншама тобырды жаншып жіберетін қуатты энергияның центрімен сенің арыңда рухани байланыс болу керек. Және ол қуатты орталықты біз Құран бойынша Алла деп есептейміз. Және сенеміз солай. Онда сіздің араңызда, сіздің бойыңызға ғайыптан бір ана чонная массаға қарсы қорқпай шығып, өзімнің пікірлерімді, ішімдегі жиған құндылықтарымды қорқпай айтып тұра беру үшін ана жақпен жақсы болу керек та. Ана жақтан қорқпа құлым, өзім тіліңе қуат бітірем, қорқпай айта бер, олардың жүректеріне қазір үрей салам дейтін бір байланыс болу керек. Және ол байланыс рационалды жолмен, таза сен философиялық методтармен саналы түрде істеп сөйтіп жетуің керексің. Ал жаңда эзотерикалық жолмен пәлінше кеп сыбырлады, пәлінше кеп айтты, паластырмен би деді, құмалақ шашымен би деді деген болмайды. Өзің кіруің керексің жерге. Қорқпай көкірегіңді ашуың керексің оларға. Сондай әңгіме Меруерт апай. Елдің өсек аяғынан қорқпай дейді, хақтың ілімін таратуға тырыса береді дейді. Оларға пейіштен де бөлек артықша нығметтерім бар. Ол менің дидарым дейді. Уасфир нафсака маалладина ядуна раббахум бил адати вал аши юридуна ваджхаху вала туриду зината ал хаят зината хаят дунья вала хаят вала ахфална қалбу ан зикрин ва таба хава ва кана амру фурута. Яғни менің дидарымды көремін деп жалбарынып улап-шулап отырған топтың ішіне барды, қорқпай қойып кет. Өзіңнің мына кәпір нәпсіңе, тойымсыз нәпсіңе сабыр сал. Не, сабыр ұр, тоқтау сал. Уәлә туриду зинатал хаяты дүния. Мына дүниенің қызыл жасылына сенің басың әйленбей ақ қойсын. Деген әңгімелер ғой үшін. Так. Ол менің дидарым. Қияметте менің дидарымнан асқан қызық та, нығмет те болмайды дейді. Көрерсің хақтың дидарын,
Kır jukmasa diline jumurtkaday aşılgan adal bolsan dinine. Jabbar hakka unaysın, zikir aytıp zarlasan. Jamaatka unaysın, pikir etip barlasan. Budan ötken amal jok, şar tarapta şarlasan. Osılarga bekin bol, ahiret tıkkamdasan. Degen әңгімелер сол Маңғыстауда айтылған ғой баяғыда. Так, маған ауыз ашатын уақыт болған жоқ қой әлі. 5 минуттан кейін ашамыз ғой біз. Бітті уже кітап. Қалам аса ілтипатпен жазып жатты. Ұлыға Алла, заманның қыспағынан ғафылдыққа бой алдырған Мұхаммедтің үмбеті көп болады дейді. Біз пақырды айтып отырмыз. Нені тағды тәфсірлеп жіберу болады. Заманның қыспағынан ғапылдыққа боялдырған Мұхаммедтің үмбеті көп болады деген жерін бітіп алып тұруға болады. Инстаграмдағы шарлатан уағышылардың және Фейсбуктағы аферист жаңдай эзотериктердің кесірінен Мұхаммедтің үмбеті ғапыл болады десесе болады. Өйткені Çamadan tıs köyüp kettin de endi bilmeyim endi. Даже onan çama adamnın bärin alıp kelu mınday närsege saf qındılıqqa alıp kelu mümkin emes şar dep oylayım. Oğan küşüng de jetpeyt senin. Olardın özün içki nadandığı var, ja jurt ne deydi var. Sosın jağı negizgi причинасы jağı. Xudaydı moyındayım, biraq Xuday mağa eşqanday şart qoymasın degen var. Ekincisi, erteng ne bolıp ne qoyatın men bilmeymin belgisizlikten. Қорқатын ауруым бар, ертең не болып қалады деген. Сол ертең не болатынын бәрін айтып отыратын бір сиқыршы дін болса, Ашикаев, и сондай обещаниелерді ұрып атқан кезде бұл Мұхаммед алейхиссалату уассаламның үмбіттері жақын арада есін жия алмайды ау деп өзім ойлаймын. Есіңді жинауға мүмкіндік бермейді ау өзі. Оларға Мұхаммедтің шапағатшы нығметін нәсіп етемін дейді. Жен шанс берем дейді. Себебі мен әділетті құдаймын. Бір шарты сол. Олар пайғамбарына салауат айтсын. Мұхаммедті өзінің туған ата-анасынан да артық жақсы көретін дәрежеге жетсін. Кешірім сұраса, тәубесін сол мезеттен Мұхаммедтің құрметіне қабыл етемін деді. Сол кезде болашақ үмбетінің қиын тағдырын біліп тұрған пайғамбардың нұры Алланың шапағат нығметін естігенде шаттанып, «Я, мерімді Алла, мен саған ризамын» деп емірене тіл қатты деп бұл бөлім аяқталады. Сөйтіп, страшный картинаны айтып келдік тағына. Ең сонда жақсы шанс берді. Осы жазбаларды қайдан жазып алынған дейді. Айналайын-оу, эфирге кешігіп келдің ғой сен. Жарты сағат соның мына қайдан алынған оригиналын. Жарты сағат айттық қой осы жерде отырып. 1480 жылдан бастадық қой, Қазақ хандығынан бастап. Сол өзі қайда келдің? Кешікпей келмейсің бе? Енді отырсың соңынан деп. Енді бітесіңдер. Эфирге бұрын келгендер, жа кешігіп келіп түсінбей сұрап жатқандарға айтып бересіңдер. И біреу айтып берген кезде өздеріңді естеріңе түседі. Сондықтан көрінді ма, сияр шарып қалай дух беріп тұр. Ей, заман ақыры тақыған кезде жердің астындағы әлем-жәлемнің бәрі бетіне шығады. Бұзықтың, қызықтың бәрі игер алмай қаласың деп. Сол заман келді, пожалуйста. Енді Инстаграмда аяқ алып жүре алмайсың. Курстарын сатып атқан, сұнып атқан, тағдырыңды шешіп бергіштер, әлінаны әбжәт есебін сатқыштар, ойбай, рухыңды біреумен байланыстырып бергіштер, Құдай самасын, Меккеге барып сенің орныңа дұға қылып қылғыштар, сенің орныңа қарлық жасағыштар. Не деген көп мұнан, ұрыс қой мұнан. Датабо көп мұнан, дәр сайтан аяғын сындырып алған мұнан. Сайтан бұзып өте алмайды мұнан. Сондықтан айтады, енді хотя бы енді осы бессмысленный желге ұшып атқан өмірлеріңе мәнсіз, мағынасыз, даңғазамен далбасылап кетіп атқан өмірлеріңе хотя бы бір
жалынатып, күрсініп, өкініп пайғамбардың атын айтып салават жолдап қойдыңдар енді, содан кейін сөйлесеміз дейді. Салават айтудың 100-ден астам пайдасы бар деп нәбір келіншек Нұргүл деген жібен пайдасын санап тастады әне. Так, так, так. Енді Құдай үшін сіздер менің кәсіпіме мынанша теңге аударыңыздар. Мен сіздерге салават айтуды үйретемін деп жазбаңыздар Құдай үшін. Мақұл ма? Сүйтіңіздер, болды. Құдайды танудың ең негізгі жолы бар ма дейді. Құдайды танудың ең негізгі бірақ жолы бар. Адамның өзін өзі зерттеуі, адамның өзін өзі тергеуі, адамның өзін өзі бақылауы. Себебі сен Құдайды былай затына қарап шығып тани алмайсың. Құдай мәңгі бақи құпия, Құдайдың заты мәңгі бақи ашылмайтын ол бір сыр тұрған. Оо, сен ақылың бармайды да ол жаққа ішіңе. Сондықтан да ман арафа нафсаху фақат арафа раббаху деп айтатын себебі сол. Сондықтан мына Алла тағала адамды өзіне ұқсатып жаратқан деген философия бар емес пе? Сол сияқты ана адам өзінің бойындағы потенциалдарды, сана сезімде жүріп жатқан процестерді бақылап, мына адамда ерік бар, адамда мына еркіндік бар, адамда бірдеңені жарата алады, адам қалай біреуге жан ашиды, қалай бөтен адамға жан ашиды, қалай біреуді өлімнен құтқарамын деп өзін өлтіріп алады, осындай құрбандыққа бару қайдан келеді деген нәрселердің бәрі түбін тексере берсе, тексере берсе, тексере берсе, ойлана берсе, ойлана берсе көтеріліп. Енді оның ғылым бар, оның арнайы Фусусул Хикам деген Ибн Арабидің жазғандар, ол мынандай қалыңдығы кірпіштей кірпіштей төрт кітап қой, оның бұл жерде айтып отырмайсың ғой, мынандай бар деп. Так, болды, мен аузы ашатын уақыт келді. Жақсы, енді ертең қол тисе, Алла амандығын берсе, ауырып қалмасақ, өліп қалмасақ, топырақтан шығарып алсақ, Алладан жылдам жаңағы әзірел періштеден жылдам хабар келіп қалмаса, Алла тағала ғұмыр беріп жатса, ертең кешке аман есен аяқ қолымыз бүтін болып жетіп жатса, мені ешкім ауыз ашыра шақырып әкетіп қалмаса, онда мынаның жалғасын оқимыз. Сағаты әй, бізге мына сағат Алматының сағаты мен мына сағат қолайды, осы сағатта оқшай айналайын деп жазып жіберсеңдер, сіздердің сағаттарыңызға ыңғайлануға болады. Мысалға мен бүгін таңдаған себеп 2 сағат алдын алдым да, 2 сағат оқыдым, мұны енді менің ауыз ашатын уақытым болды. Давайте, енді тек қана сияр-сияртты оқи бермейміз, бұны да оқимыз, басқасын да оқимыз, мынадан да оқимыз, анадан да оқимыз, араластырып, ассортиріп жасаймыз ғой, арасында Скотбектен, Қаныш Сәтбаев, Өзбек Әлжанбек деген сияқты. Не үшін араластырамыз? Себебі сіздер ертең ауыз ашарға барасыздар, анда мұнда қонаққа барасыздар, қонаққа барған кезде пәленше, сені ана қуғынбай зікірші Санжардың эфирін тыңдайды дейді ма, не дейді? Сөйтіп естіп жатырмыз жұрттан. Не айтты ол бала деген кезде мені подвать етпей, ол бала мынандай қызық қызық әңгімелер айтады деп, ана барған жеріңізде менің де былай абыройымды жерге түсірмей, құлатпай нормально әңгіме айтып, өздеріңізде статустарыңды көтеріңдер. Молодец, ол пацан жақсы айтып жүр екен ғой деп мені де ана жерден көтеріп жіберетін немен барында да дайындықпен. Жақсы, сол кезде мынау іске болады. Сонда бір барғаныңда Қаныш Сәтбаев туралы айтасың, бір барғаныңда Сияр Шәріп туралы айтасың, бір барғаныңда Монтгомери туралы айтасың, бір барғаныңда Скотбек туралы айтасың, бір барғаныңда Өзбек Әлжанбек туралы айтасың, араластырып беріп отырасың. Сол кезде аналар құлайды да саған, мә гүлден өзің Өскеменде тұрасың, ешқайда шықпайсың, мынаншама информацияның бәрін қайдан білесің сен деп таңғалу керек қолып үшін. Жақсы, сау болыңыздар. Тағы да эфирдің соңында қайталап айтам, пәленше туралы не дейсің, түгенше туралы не дейсің, пәленше би деп жатыр ғой, оған не дейсің деп ол сұрақтарды маған қоймай ақ қойыңыздар. Мен бәрібір ол пәленше адасқан, пәленше шатасқан деп сіздерге мен пәту айтып беріп отырмаймын бұл жерде. Біз өзіміз ғасырлар сүзгісінен өткен, сынақтан өткен ата бабамызды аман есен рухани мәдени жоймай қиратпай осы күнге дейін
bir салауатты ұлттардың қатарына қосуға септескен рухани құндылықтарды насихаттаймыз. Болды. Сондықтан қайта-қайта эфирге кеп, басқа біреу туралы негативті нәрселер жазып, соны Санжар айыбын ашып жамандап эфирді айыптысыз екен деген ішіңіздегі ненормальный желаниелеріңізді өшіріп, бұл жерге өзімнің көкірегімдегі қаңыраған қуысты жақсы бір құндылықпен толтырып алайыншы деген ниетпен кеп отырсаң, бірдеңе аласың. Ал енді пәленшен қашан жамандай тоқтайын, бір сағат тағы да шыдайық, соңына қарап жамандап қалатын шығар деген дәмемен соңына дейін отырмаңдар, ұят болады. Қой, кеттім мен, қарным ашты. Мен Нұрманға сияқты еріп отырған жоқпын.